А сен осы сенің басың бос па? Әлде тұрмысқа қарсың? Басым бос, тұрмыста емеспін. Не бұл? Арнайы құрылған жоспар ма әлде? Күтіп жүрсің ба? Жоспар емес. Күтіп жүр деп айтуға да келмейді шығар. Тағдырға жазғаны болар. Әр адамның өзінің маңдайына жазғаны көреді ғой. Сондықтан да әдейі жоспарлап та жүрген жоқпын уақытымен. Сен сияқты жақсы қызға бір мейірімді жігіт кездеседі деп ойлаймын енді. Бүгін негізі тақырып осы сендер сияқты қыздар туралы, сыр бойдақтар туралы. Сондықтан арасында бір көзіңді теледидарға салып қой. Жақсы. Құрметті көрермен, біз қазір бастаймыз бірер минутта. Ал дәл қазір өткен күнге шолу жасап өтейік. Алма ағаштың гүліндей ай дегеніңнің гүліндей ай. Ауылым алтын бесігім деген тақырыпта өткен ниеттің бейсенбілік шығарылымына туған ауылын шексіз жақсы көретін кейіпкерлер жиналды. Ауылдан адамдар көшіп кетті, себебі мектеп жоқ, жұмыс жоқ. Көшпей отырған себебіміз отағасы өзінің туған жерім, өзінің әкешемнің қара шаңырағым деп көшкісі келмей отыр. Ауылым міне нұсқысы осы мінекей. Баяғы зүрілдеп тұрған ақтайым қазір адамның көзінен жас шығады. Келесі кейіпкерімізде перзенттер көп болса, талай ауылды сақтап қалуға болады. Кейіпкеріміз елордадағы жап жақсы кәсібін ауыл шаруашылығына ауыстырып, туған жеріне барып еңбек етіп жүр. Жақсылық Соқжан бүгін біздің студиямызда қонақта. Ауылымызға көңіл бұрып дегенде, өйткені талай азаматтар сыртта ауылдың ішіндегі нағыз қыр-сырын біле қоймайды. Сол ауылымызға бет бұрған сондай жайымыз бар. Денсаулығым өзіге тұруға жарамай тұр. Сондықтан мен ауылда тұрмай тұрмын. Давлениесі көтеріліп, несі мазасы кетіп, ал мынау қаласына келсе, ол шу, мынау көліктің шуы несіне сразу жазылып шыға келеді. Студияға жиналған кейіпкерлер ауылға деген махаббаттарын сөзбен айтып тауыса алмады. Қазаны оттан түспейтін, қызуы қайтып өшпейтін, анамның жаққан ошағы. Қос бірдей ауылды қаржылай қолдап, тұрғындарын жұмыспен қамтып отырған Еркебұлан Нұрмағаметұлы өз сөзінде жастарды еңбекке шақырды. Шақырғым келеді. Білеміз. Сол Астанадан болсын, ана оңтүстіктен болсын, бір күнді ойламай, болашақты да ойлап отыру керек. Сенім болу үшін сол осы қаражаттарды бәрін осы ауылға салып отырмыз. Заманға сай болуға тиіс. Жастарды тартуға, кәсіпке тартуға, ескіміне қолына қамшы беріп қойып, жіберсең ол ешқандай не болмайды. Оларға жағдай жасау керек. Жомарт жандар көп пе? Бар, бар. Баршылық өз ауыл үшін кез келгені болсын, көмектесіп жатады. Мен айтам, осындай мерекелік шара өткізейін деп едік, ағалар, бауырлар десе, қолдаймыз, қолдаймыз деп. Қалай қызмет жасауға болатын, еңбек етсе қандай нәтиже көруге болатын көрсетіп отыр. Және де барлық бағдарламамен таныстырам, тіпті маған қоңырау шалып, телефон алмасайын деп отырмыз, мен де осы шаруамен айналыссам ба деп отырмын, бәріміз ауылдың баласымыз ғой. Қара мал баққан қазақ өлмейді ғой. Біздің парақшамыз бар, kazagro.kz деген. Сол парақшада біздің организациямыз бар. Ол ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Сол жақта бүкіл нөмірлеріміз жазылып тұр, хабарлассаңыз болады. Қима құлақ болса, біраз әңгіме айтылды. Ниет бізден, амал сізден. Құрметті көрермен, бұл ниет әлеуметтік жобасы және оның жүргізушісі Гүлназ Әлімгерей. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбын «Бақыттың кілті неде» деп алдық. Бүгін көретіндеріңіз. Заманауи қыздардың таңдауы не? Отбасы ма, әлде мансап па? 38 жасында босанған ана неге өкінеді? Баланы тат деген білгенім, мен ертірақ шығарарым деп ойлаймын. Артынан із қалдырып, ұрпағына тәрбие беруді мақсат еткен Малика. 10 бала болады менде, футбольный команда құрамыз. 30-дан асқан бойдақтар үйленуге неге асықпайды? Жұмысы мен тұрмысын қатар алып жүрген әйелдің кеңесі. Қай оқуға түскенінде қандай айырмашылық бар?
Қыз баласы үшін ең бастысы тұрмысқа шығу дейді көпшілік адамдар. Нәзік жандылар қауымының мансап жолын таңдағаны дұрыс па, әлде отбасын ба? Осы екі таңдаудың арасында қалып қойып қиналатын қыздар не істеу керек? Бүгін осы тақырыпты талқыға салмақпыз. Құрметті көрермен, біздің бүгінгі тақырыбымыз бақыттың кілті неде деп аталады. Біз тікелей эфирдеміз. Бағдарламамыздың қонақтарына қояр сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген нөмір арқылы бізге хабарласыңыздар. Ең жақсы сұраққа немесе әсерлі әңгімеге біздің арнайы сыйлығымыз бар. Біз жеңімпазды хабарымыздың соңында анықтайтын боламыз. Сондықтан да соңына дейін бірге болыңыздар. Ал біз алғашқы қонағымызды студияға шақырамыз. Ол тележүргізуші Диана Қырықбай. Диана, қош келдіңіз. Төрлетіңіз. Көңіліңіз қалай, Диана? Рахмет, бәрі жақсы. Диана, бұл өзіңіздің таңдауыңыз ба? Тұрмыс құруға қарсысыз ба, әлде бұйырмай жүр ма? Жақсы жігіт. Жоқ, ондай қарсылығым жоқ. Қыз баласы осы өмірге тұрмыс құру үшін, отбасы құру үшін келеді. Бірақ бүгінгі күнге дейін мен өзіме ұнайтын бір көріп ғашық болатын жігітті кездестірген жоқпын. Жақсы. Диананың әңгімесі қызық болайын деп тұр. Алдымен видеоматериал көріп алайық сен туралы. Диана Қырықбай, тележүргізуші, тұрмыс құрмаған. Әлеуметтік жетістікке жетіп өзін өзі дамытқан адам ғана таңдаған ер азаматын түсініп, бала тәрбиесімен айналыса алады және шынай бақытқа қол жеткізеді. Сондықтан тұлға ретінде қалыптасып, үлкен өмірге аяқ басатын білімі болғаннан кейін ғана отбасын құру жөнінде ойланған дұрыс. Тұрмысқа шығуды бірінші орынға қойып, қандай жігіт болғанына қарамастан, келін атанған құрбыларын мүлде қолдамайды. Белгілі бір кезеңнен өтіп, өзіне деген сенімі күшейген Диана қазір бесік тербетіп, ана атануға дайын жүрек қалауының жолыққанын күтіп жүр. Негізі, Диана, осы уақытқа дейін ұсыныс айтқан жігіттер болған жоқ па? Болды. 2014 жылы бір жігіт сақина беріп, біраз жүріп, бірақ өкінішке орай, мінезіміз келіспеді ме, айырылысып кеттік. Қызбен жігіт болып жүрдіңіз? Иә, қызбен жігіт болып жүрдік. Біраз уақыт ұзақ болды ма? Жоқ, бір жылдай жүрдік. Бір жылда ештеңе шықпағаннан кейін қоя ғой дедім мен де. Негізі өзіңіздің мінезіңіз байсалды, жұмсақсыз ба, әлде көп талап қоясыз ба жігіттерге? Жаңа бағдарлама басталмас бұрын сізге айтым ғой, егер де мен 20 жасымда тұрмысқа шықсам, қырлысып, ұрысып жас бітер ме едім. Өйткені кішкене ерке болдым, бұзықтау болдым, ойымды бірден айтам, ұнамаған нәрсені. Қазір осы уақытқа жетіп, ақыл пайда болды, кішкене сабырлық пайда болды, ойланып сөйлеймін. Әдетте оңтүстіктің қыздарының мінезі басқашалау болушы еді. Иә, бірақ менің анам солтүстіктен, көптеген достарым айтады, сен батыстың адай қызына ұқсайсың дейді. Бірден ұнамаған жерін ұрысы, бірден дәлдеп шығасың, бірақ менде өкінішке орай Шымкенттің мынандай майысып, әдемілеп, сипалап сөйлейтін әдетім өкінішке орай жоқ. Егер сөйтіп сипалап сөйлеп, жұмсақ сөйлесем, бұрын тұрмысқа шығып кетер едім дейсің ғой. Енді туа біткен мінезім осындай. Өтірік алдап тұрмысқа шыққым келмейді. Мүмкін сіз айтпақша сипалап жүрсем, бұрында тұрмысқа шығып кетер ме едім, кім білсін. Ата-анаңыз, бауырларыңыз не дейді сізге? Не жүріс бұл? Кетпейсің бе деп ұрыспай ма? Жоқ, ондай жоқ. Менің ата-анам мені құрметтейді. Әкем бірден айтты, менің қызыма тиіспеңдер. Қызымның ақылы бар. Қай кезде тұрмысқа шыққысы келеді, сол кезде шығады деп. Бірақ енді Шымкенттің қызы болғаннан кейін енді ағаларым үйленіп жатады ғой. 25 жасар қызды алып келсе, ой, отырып қалған қызды алып кетті дейді. Есінен шығып кетеді мен отырғанды. Сөйтіп енді көңіліме тимесін деп, сен өзгешесің, сен басқасың деп енді алдап сылдап алады. Негізі, Диана, қорықпайсың ба? Енді қыздың жасын айтуға болмайды дейді, дей тұрған мен студияға шақырғаннан кейін өзіңді біраз әңгімелесіп отырмыз ғой қазір. Жасың болса есейіп келесің жылдан жылға. Талабың да күшейіп келеді, себебі енді бала күндегі Диана өзің айтқандай,
бала Диана мен қазіргі ересек Диананың мінез құлқы деген сияқты бөлек, талабы бөлек. Жоқ, мен қорықпаймын, өйткені құрбыларымның 75% қазіргі күнге ажырасып кеткен. Жастықпен тиді, ата-анасының қысымымен тиген қыздар өте көп. Сол себепті одан қорықпаймын, өйткені артынан жүріп жүрген, гүл сыйлап, мейрамханаға шақырып, көңілін білдіріп жүрген жігіттер өте көп. Егер де шығам десем, бүгін ақ шығып біте аламын. Енді мақтанып айтқаным емес, бірақ шығам десем шығам. Негізі ата енеңмен болашақ танысып көріп пе едің жаңағы бір жыл жүрген жігіттің сөз айтқан кезде? Жоқ, жоқ, танысып көрген жоқ. Ондайға қарсысың ба, әлде ол дұрыс деп ойлайсың ба? Алдын ала сол кісілермен сөйлесу, танысу? Жоқ, оған қарсы емеспін, бірақ енді ол жігітпен әрі қарай болмайтын болғандықтан танысу жөні дұрыс емес деп ойладым. Оған ақылмен келу керек, өйткені мен оның енді болашақ жарымның әкешесін құрметтеймін. Танысқаннан кейін міндетті түрде тұрмысқа шығу керек. Өйтіп ойнайтын нәрсе емес, сол себепті бірден қарсы болдым. Бірақ олар мен білетін, программамды, бағдарламамды көретін. Диана, бізді қазір миллиондаған көрермен көріп отыр. Мүмкін сен таңдаған, сен іздеген жігіт солардың қатарында отырған шығар. Негізі ол қандай азамат болу керек? Енді өйтіп айта алмаймын, мынандай болсын, мынандай болсын деп. Бірақ сабырлы болу керек, көп сөйлейтін болмау керек, өйткені үйде бір адам көп сөйлеу керек. Сосын мақтаншақ жігіттерді онша ұната бермеймін. Мен осындайым, мен мынандайым деп бөсіп сөйлейтін. Бой ұзын болу керек, өйткені мен бойым онша ұзын емес, болашақ балдарым ұзын болу керек. Ал керек болса, талап мықты. Текті болу керек, шыққан жеріне қатты назар аударамын. Әке-шешесіне, өйткені қайтадан айтайын, менің болашақ балдарым текті болу керек, білімді болу керек. Сол ал бай, қуатты, осындай мансап бар деп оған ешқашан назар аудармаған. Қазір Диана, ессіз біреуге ғашық болып қалу мүмкін ба? Мүмкін. Болғанмын да ондай ғашық. Жақсы. Біздің сарапшылардың қатарында Серікзат ағай, ақын, біздің өзіміздің корпорацияның қызметкері. Дианаға қатысты әңгімесін тыңдадық, не айтамыз, тектілігі маңызды дейді. Ол да дұрыс. Есеп тұр ма? Диананы мен бірінші курс кезінен білемін, бізге Евразия университетінде оқуға келген кезінде мен деканның орынбасары едім, ол кезде қаршадай қыз болатын, қазір мінекей еркелігін де көргенмін оның. Сол кезде қасында ағалары жан жақтан осы кәдімгі алқалап жүретін қыз еді. Қазір есейіп мынандай жақсы салиқалы әңгіме айтып отыр. Бұл негізі қазақ айтады ғой, қыздың жолы жіңішке деп. Қыздың жолы жіңішке деген аржағында көп мағына жатыр. Қыз баласы өзінің таңдаған сүйген жігіттеріне қосылу өте қиын болады негізінде. Қыз өзі таңдай алмайды, қыз бірінші бар сөз айта алмайды. Негізі ол жағынан кішкене келгенде жігіттердің мүмкіндігі көп көбірек. Сондықтан енді бұл мәселеге келгенде бір нәрсе деп айта қою қиын да. Жаңа өзі айтып жатыр ғой, мен ғашықта болғанмын деп. Ол мүмкін ғашық болған жігітінде ол қыз сыртынан ғашық болуы мүмкін, бірақ ол жігітке барып айта алмайды, мен саған ғашықпын деп. Солай ғой, біздің дүниетанымда, қазақтың дүниетанымда. Соған осында келгенде қыздарға көп әсер ететін дүние бар енді. Бізде қазір менің көтеріп жүрген мәселем осы негізі, мен дұрыс шақырдыңыз мына хабарға. Қазір өзі қараймын, демография деген нәрсе өте қиын біздің қазақ халқында қазір. Тіпті ажырасулар көп, тұрмысқа шықпаған қыздар көп, үйленбеген жігіттер де біраз болып қапты қазір. Бұл деген жақсы аға, мен сіздің сөзіңізді бөлуіме тура келіп тұр. Бізге қоңырау шалған көрермен бар екен. Әңгімемізді жалғастырамыз сізбен. Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Сәлеметсіз бе? Алматы облысы. Сұрағыңыз бар ма? Пікір білдіресіз бе? Мен өзім 19 жастамын қазір, бір баланы анасымын. 19 жаста? Иә. Ал керек болса. Бәрекелді. Сүйіп қосылдыңыз ба жарыңызға, әлде атастырып қойған ба? Мен былай болды, ағамның жолдасы баласы болатын. Келді, сол кезде көрді, 10 күн сөйлестік, потом тұрмысқа шығып кетті. Ол кезде мен 17-де болатынмын. 18-ге 10 күн қалған кезде тұрмысқа шығып кеттім. 10 күн сөйлесіп, солай тұрмысқа шықты, қазір бақыттымын, құдайға шүкір. Жарыңыз өзіңізде неше жас үлкен? 3 жас. 3 жас, иә? Енді
жап жақсы, жас айырмашылығы да, иә? Ал қонағымыз Дианаға қандай тілегіңіз бар? Сұрағыңыз. Дианаға мен бақыт тілегім келеді. Мен передачалардың барлығын сүйіп қараймын. Сүйкімді қыз, бақытты болыңыз. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Семзат ағай, негізі біздерде қазақта баланы үйлендірген кезде, мысалға, алдын ала бесікте жатып, бел құда болады, бесік құда болады, иә? Осы дәстүріміз, осындай қыздардың санын, немесе сүр бойдақтардың санын азайтар ма еді осы дәстүрді ұстансақ? Бұл кешеген осында әңгіме ғой бұл. Қазақтың бір ғажап дәстүрі ғой бұл. Төле бидің жаңағы неге Данагүл деген келін іздеп жүр? Немесе Құнанбай анау Шыңғыстаудың етегінде мына Қарқаралыға келіп Алшынбайдың қызын Абайға неге жаңа күнкөнінеге айттырып, Алшынбайдың немересі ғой енді. Алшынбай деген бұл арқаның Қаздаусы Қазыбектің шөбересі болған атақты Шонжар, үлкен текті адам ғой. Соны неге ол қызын алып жүр деген әңгіме ғой. Көрдіңіз бе? Бұл қазақта бұрын келінге, тұқымға деген жаңа кім айтып жатыр ғой? Диана, мен оны жаңа бойын ұзын, ол мәселе бойын ұзындығында емес, ар жағы тектілігінде мәселең барлығы. Бойы ұзын басқа дегенде сол кейінгі фактор ол. Ең бірінші текті болу керек ол. Біз көбінесе жаңағы осындай мәселеге көп мән береміз, ол да керек қой енді. Жаңағы өзі жаңағы хадисте де бар ғой деймін ол әңгіме. Жаңағы әйел таңдаған кезде бірінші жаңағы байлығына, сұлулығына, ең соңында неге тектілігіне, имандылығына қарады дейді да. Бұл мәселеге ажын үлкен мән бар. Сондықтан осы бүкіл жаңағы отбасылардың ажырап кетуі, үйлене сап жаңағы екі жаққа айырылып кетудің мәселенің ар жағында жаңағы сол тектілік тәрбие деген үлкен мәселе тұр. Осы мәселе реттелген кезде ер азамат пен әйел адам отбасындағы өз орнын білген кезде бұның бәрі шешіледі. А бізде қазір жан жақтан келіп жатқан ақпараттық ағындар, жаңағы батыстан келіп жатқан, мына шығыстан келіп жатқан, жан жақтан келіп жатыр ғой енді. Солардан келіп жатқан неше түрлі бізге ақпараттардың барлығы жастарымыздың санасын бүлдірді. Осының кесірінен жаңағы қаншама отбасылар жаңағы екіге ажырап кетіп жатыр. Біздің жаңағы қыздарымызды, өзіміздің қыздарымызды менсінбейтін жігіттер пайда болды қазір. Немесе өзіміздің жігіттерді менсінбейтін қыздар пайда болды. Басқаға тұрмысқа шыққысы келіп, Еуропаға кеткісі келіп, немесе басқа бір африкан жігіттеріне шыққысы келген қыздар да көбейіп кетті. Шығып жатыр ғой енді. Осының бәрі неден шығып жатыр? Осының бәрі кеше сол өзің айтып тұрған сол біздің қазақ менталитетінің бойымыздан кетіп жатқандығы. Соны мен армандаймын, солай болса екен деп ойлаймын. Түсінікті, рахмет ойыңызға. Қоғамда қыз баласы, яғни болашақ жар, ана үйде отырғаны жөн деген көзқарас қалыптасқан. Алайда бүгінде ол өзгерді ме? Бұны жарнамадан соң айтатын боламыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. 38 жасында босанған ана неге өкінеді? Баланы тат деген білгенді мен ертер ақшарын деп ойлаймын. Артынан із қалдырып, ұрпағына тәрбие беруді мақсат еткен Малика. 10 бала болады менде. Футбольный команда құрамыз. 30-дан асқан бойдақтар үйленуге неге асықпайды? Жұмысы мен тұрмысын қатар алып жүрген әйелдің кеңесі. Арнаға жаңадан қосылған көрермендер үшін тағы да ескерте кетейін, бұл ниет әлеуметтік жобасы. Біздің бүгінгі тақырыбымыз бақыттың кілті неде деп аталады. Біз тікелей эфирдеміз. Экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар және әлеуметтік желілердегі ресми парақшамызға пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Құрметті көрермен, ең жақсы сұраққа немесе әсерлі әңгімеге біздің арнайы сыйлығымыз бар. Жеңімпазды хабарымыздың соңында анықтайтын боламыз. Бірге болыңыздар. Келесі кейіпкеріміз жұмыс істеп жүріп, тұрмысқа кеш шыққанына өкінеді. Қарсы алыңыздар студиямызда Гүлнар ханым. Келіңіз, Гүлнар. Көрлетіңіз. Жайғаса қойыңыз. Қош келдіңіз. Қазір өкініш бар ма? Қазір өкініш. Әлде жүрек орнына түсті ма? Өкініш деп айта алмаймын енді. Ерте тигенде может көп бала табармын деген ғана. Жақсы, сіз туралы сюжет көріп алайық, сосын әңгімемізді жалғастырамыз, иә? Жарайды. Гүлнар Бейсенова 48 жаста. Медицина саласында еңбек етіп жүргеніне 30 жыл. Табыс табу, үй алу деп жүріп, уақыттың қалай зымырап өткенін байқамай да қалған. 37 жасында тұрмыс құрып, шекес торсықтай бір ұлды дүниеге әкелген соң Гүлнардың өмірге деген көзқарасы түбегейлі өзгерді. Өткеніне өкініші де бар. Баланы тат деген білгенді мен ертер ақшарын деп ойлаймын. Аналық бақытқа ештеңе де тең келмейтініне көз жеткен. Жас қыздар мансап деп жұмыстың соңында жүріп, өмірдегі басты парызын ұмытпаса екен дейді. Негізі мамандығым медсестра ғой. Медсестра болып жұмыс істегеніме биыл августта 30 жыл болады.
оның ішінде осы категория бар. 15 жылдай роддомда істегем, роддомның гинекологиясында. Астана көп уақытында сменмен жұмыс істеген кісімен. Жұмыспен кеткеннен кейін суткадан шығамда, басқа екінші жұмыс істеді, екінші жұмыс істедім. Сонымен күйеуге тию туралы ойыма да келген жоқ, мақсатта ойымадым. Солай уақыт өте берді, жасымның келген. Содан мен айтам, мен жағдайымды жасауым керек, үй алуым керек деп. Одан енді Астанаға келген бойда ешқандай үй алуға мүмкіндік болмады. Гүлнар ханым, бізге хабарласқан көрермен бар екен, алдымен сол кісімен сөйлесіп алайықшы, иә? Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз, есіміңіз? Сөйлей беріңіз. Есімім Гүлнар болады. Қуаныштым. Студия. Сұрағыңыз? Сұрақ болғанда менде былай, мен Дианаға айтар едім, бойына, көзіне, жасына қарап жүре бермесін. Себебі мен өзім дәрігермін. Мен өз жолдасымды кездестірген кезде, қазір 14 жыл отасып жатырмыз. Мен ең алғаш көргенде жолдастарымыз таныстырғанда мен ол бала көріп шошып кеткен едім. Не болған оған? Сөйтсем, ол мені көріп шошып кетті. Себебі ол мен ойымдағыда жігіт болған жоқ алғаш көргенімде. Өте арықша келген жігіт болды. Сөйтсем, ол да мені көргеннен кейін жолдасын айтыпты, қатты толып қой нағыз депті. Содан екі жылдан кейін ол ет алып, мен арықтап, қайта кездесіп, білмеймін, табысып кетті. Бірақ бірінші көргенде мен біреу осы жігіт сенің бақытың осыған күйеуге шығасың екі жылдан кейін десе, мен шыны керек сенбес едім. Диана, байға сөйтіп жүр, бақытың кетіп қалып жүрмесін. Кетіп қалды деп ойламаймын енді. Саған бақыт тілейміз, өзің не дейді жаңағы, еліктің лағында екенсің, өзің бір сұлу. Бақыт тілейміз, сол жігіттен байға шүкір, қазір 4 қыз тудым. 4 қызымды менен де қатты жақсы көреді, ол өте балажан екен. Жағы үйді. Сөйтіп қазір отбасында баланс бар дейсіз ғой. Жақыпты да тақты, сондықтан бақыт деген өз қолыңда деп ойлаймын. Рахмет. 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 Тілегіңізге, пікіріңізге Диана енді ескере жатар деп ойлаймыз. Таңдаған тазыға жолық қалмасын деген әңгіме ғой енді бұл кісінікі. Жақсы. Сізбен әңгімемізді бастасақ. Жарайды. Қазір неше балаңыз бар? Қазір бір балам бар. 9-дан асты жасы. Одан кейін бала көтерілмей қалдым. Мен де қартайып шыққанның бір зияндығы осы. Қартайып шықтым дегеніңіз 37 жасыңызда, иә? 37 жасымда, 38 жасымда болсам. Құпия болмаса. 48-ден асып тұрмын қазір. 48. Яғни отбасы құрғаныңызға 11 жыл болды, иә? 10 жыл болды. Сентябрьдің 25-і 10 жыл болды отбасы құрғанына. Ал жолдасыңыз өзіңізден үлкен ме? Өзімнен үлкен, 8 жасқа. Ол кісі ол кезде 46 жаста болды. Сонда 47 жасында бірінші баласын көріп тұрдым. Мен 38 жасында бірінші тұңғышымды көріп тұрмын ғой. Ол кісі де бірінші рет үйленді ма? Ол кісі де бірінші рет үйленіпті. Екеуміз екі жақтың. Мен оңтүстік өңірінің қызымын, ол кісі солтүстіктің Ерментау районының ұлы. Осы өнер саласында жұмыс істейді. Қошемет ағайын, 37 жасында, жолдасы 48 жасында, иә? 46 жасында. 46 жасында бала көтеру деген ол сирек жағдай шығар. Өйткені біздің ниеттің тақырыбы түрлі болып жатыр, енді неше түрлісін естіп жатырмыз осы күні. Сол уақыт, жаңада айтып отырмын ғой мына видеода. Жұмыс істеп жүре бергем. Мен мына қазіргі жастар сияқты машина болсын, дүние болсын, жігітім красавчик болсын деп ойламаппын арасында да. Менің мақсатым түлкі жұмыс істеу. Ай, бірақ енді қараған шығарсыз жан жағыңызға. Жан жағыма қарадым деп айтамын, енді жерде өз өзімді жаман деп айта алмайтын шығармын. Сол кезде не сынамай қалады енді, келеді ғой алдыңызға жігіттер. Мен таныстырғанда күйеуге тию әлі ерте болды ма деп ойладым. Күйеуге тию мақсат емес па, жұмыс істеу керек, елдер сияқты бір елестетеміз ғой енді. Байлық дүниені елестетпедім деп айту мүмкін емес расында да. Астанаға келгеннен кейін үйім болса, күйім болса деген жағдай болған шығар. Иә, иә. Кентау қаласында роддомда жұмыс істедім. Ол жерде мысалы жұмыскерлердің бәрі әйел кісілер, қыз балдар ғой. Сол кезде енді өтірік айтпасам, сол бәрі мен сияқты отырып қалған қыздардың көбісі сол жерде болды деп ойлаймын. Гинекология мамандығында жұмыс істеген кісілердің көбісі жұмыспен уақыт өтеді, сол ойлаймын, сол күйеу деген нәрсені ойламадық, сөзін шыны керек. Отырып қалған қыздар туралы әңгімемізді қазір жалғастырамыз. Бізге қоңырау шалған көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Алло. Айта беріңіз. Сәлеметсіздер ма? Мен бүгінгі тақырып бойынша айтайын дегенмін ғой.
жас кәрі қыздар жайын, кәрі қыздар емес енді отырып қалған қыздар жайында, жастай тұрмысқа шыққан ешқандай да зияны жоқ. Мен өзім 17 жасында тұрмысқа шықтым. Қазір екі ұлым бар, екі қызым бар. Қазір өзім 24-темін. Тым ерте шыққан жоқсыз ба тұрмысқа? А? Тым ерте шыққан жоқсыз ба тұрмысқа? Алып қашқан жоқ па сізді? Мені өзімнің жүрген жігітім алып қашты. Ешқандай еркелік. Бәрі сол үйге қанды қызындай болып сіңісіп кеттім. Менің қазір жасым 24-те. Тұрмысқа шыққанына міне 6 жыл болды. Қазір екі қызым, екі ұлым бар. Құдайға шүкір, күйеуім ішпейді, шекпейді, еркелігімді көтереді, кішкентай деп сыйлайды. Арамыз 6 жас. На Диана ханымға да айтайын дегенім, алдыңыздан жолыққан жігіттердің бетін қайтара бермей, ішкі жан дүниесіне үңіліп, кішкене болса да көңіл бөліп, бақыты ұшып кетпеуін қадағаласа, жүргізуші ханым, сіздің жұмысыңызға табыс тілеймін, сізді үнемі қарап отырамын, сізде өте өнегелі келінсіз, алдыңдық тақырыптарыңызды да көрдік. Мына ханымға да 48 жасында ұлды болдым деген ханымға да бақыт тілеймін. 38 жас. Осы бір ұлыңыздың қызығын көріп, бірлі шүбірлі болуыңызға ниеттеспін. Рахмет тілегіңізге. Диана ханым, сізге алдыңызда жақсы жігіт кездесуіне тілектеспін. Рахмет. Қыз бала болып, өмірдің қызығын сол жаңағы басын бос кезде көре алмадым деген өкінішіңіз жоқ па? Жоқ, ешқандай өкінішім жоқ. Мен өзім колледжде оқыдым, медколледжде бітірдім, фельдшер болып жұмыс істедім, қазір декретте отырмын. Ешқандай өкінішім жоқ. Қайда барамын, қайда келемін, барлығын күйеуіміз екеуміз ақылдасып, бала шағамызбен қызықты ғұмыр кешудеміз қазір. Жақсы, рахмет. Аха, бақытты болыңыздар. Гүлнар ханым, сіз туралы тағы бір бейнематериалымыз бар, көріп алайық. Тұрмыс құру мен ойымда болмады, өйткені жұмыс орным қыз келіншектер, әйел кісілер дейді, мына гинекология саласында жұмыс істедім де. Медколледж, ол кезде медучилище болды, медучилищем бітірген бойда Кентау қаласында гинекология бөлімінде жұмыс істедім. Содан уақыт өте келе ойымды Астанаға ауыстыру керек болды да. Уже бір орында неше жыл жұмыс істеймін, Астананы көргім келді. Ол кезде мұз қалашықты күнде реклама жасап кетеді, мұз қалашыққа қызықтым, не керек, в общем, Астанаға жұмысқа келіп, жұмыс орнымды военный жағына ауыстыруым керек болған. Бір себептерге байланысты ол орын бос болмай қалып, онкологияның гинекологиясында жұмыс істедім. Тағы да 8 жыл жұмыс істедім осы Астанаға келіп. Содан уақыт өте берді, күйеуге тию деген ойымда болады. Арасында мамкам арқым сөйлейді жай жерде. Ол кезде мамкам тірі болды, анам елдің қыздары күйеу деп жыласа, сен қыз үйге жұмыс істегені басқа ойында ешкімсіз жоқ деп. Бір бөлмелі общежитие алдым, жатақхана дейді, сонда тұрдым неше жыл бойы. 90-шы жылдар ма 80-шы жылдар бір қиындық болған кезде көбісі медицинаны тастап саудаға айналысып кетті ғой. Сонда да 6 айлап біз мысалы Шымкент облысында жаңа 6 айға дейін жалақымызды бермесек те жұмыс істедік. Бір кездерде болды ғой сондай 6 айла 5 айла жалақы алмай жұмыс істеп жай аванспен күн көріп отырдық. Онда да жұмыс тастамадым мен. Ол 46 жасында үйленіп тұрмын, мен 37 жасымда күйеуге тиіп тұрмын. Сөйтіп бақытты отбасы болып отырған жайымыз бар. Гүлнар ханым, негізі жұмыс жұмыс деп жүрген екенсіз, тіпті анаңыздың өзі ренжіген екен ғой. Ренжіді, айттырып та жатты енді. Жаңа бұйрық емес шығар деп ойлаймын енді. Тіпті Астанаға көшкіңіз келгенде де тек өзіңіз жалғыз, өзіңізді елестеткенсіз, иә? Бір жұп болып барайық сол жаққа деген бір арман, мақсат болған жоқ па? Болмады ма, білмедім енді. Ол енді уақыт өтті ғой арасында да. Сол аралықта сіз эгоист болып кеткен жоқсыз ба? Болсам болған шығар, өйткені қалжыңдап мына құрдастарым арасында, класстастарым арасында айтамын ғой. Олар сұрайды, сосын Астанаға барып тапқан жігітің бір красавчик шығар енді, біздерді кезінде менсінбедің ғой деп. Мен айтамын, осы юкта осы елдің бәрін алып қашып жатады, неге екенін белгісіз, мені ешкім алып қашпапты сол кездерде.
айтқатырдыңыз. Айттырған. Отырдық қой айтпесе дедіңіз ғой. Отырдық арасында да. Айттырған кісілер болды. Жаңа ана Диана ханым айтпақшы, біреудің ана жері, біреудің мына жері дегенде бір өзімді керемет қаншайым санаған шығармын деп ойлаймын енді ол кезде. А жас келе бастағанда мен ойлаймын. Есейген сайын сол талап күшейе ме мысалға? Талап өте қатты күшейеді. Ал керек болса. Талап өте қатты күшейеді. Осы жігітпен танысарда да менде бір жаңа өздеріңіз сияқты мына өнер саласында істейтін журналист бір жолдас қызым дейді ғой, сол кісіні шақырдым. Мен өзі білемін енді неше рет таныстырып жатыр ғой, сол кезде мен жігіттердің бетін қайтарам, әйтеуір не керек ары қарай байланысты үзуге жол бермеуге тырысқан шығармын, білмеймін енді. Содан жаңа Гүлбаршыннан сұрадым, Гүлбаршын, сен осы жолы сен сөйлеші, мен үндемей отырайын, сен қалай айтады сол болады дедім. Ол досым айтты, керемет жасау бәрі қолынан келеді, ол да отырыпты, сен де отырыпты, енді қол қалсаң бәрі де жақсы болады. Ол да отырыпты, сен де отырсың деп күшті айтыпты ғой. Сондықтан енді ол кісі де ерте мына жолдасым не анасынан 7 жасында қалған екен. Ол кісіні енді үйлендірейін деген кісілер болмаған шығар енді. Ол кісі ағасының жеңгесінің қолында өскен. Бірақ мынау республиканың бойындағы жастар театрында жұмыс істейді. Енді қандай қызмет екенін айтпай ақ қояйын. Жалғыз бала ма ол кісі үйде? Жоқ, жалғыз бала емес. Көп семьядан шыққан. Мен де 8 семьядан шыққан кісімін. 8. Енді жалғыз ұл өсіп келе жатыр. Ұлым ренжиді. Ол жағы. Ұл ренжиді. Мама хотя бы қыз туып берсе дейді. Енді оған мынау жастың келгендігі бар, уақыттың өткендігі бар дегендей денсаулықтың бәрі де мысалы тұрған жеміс жидекте мысалы 54 жасында бала көтерген. Ол ұйқы жағдайымен шығар өзінің. Мүмкін, иә, қазір медицинада бала жағдайын да жасап көрдік біз уже. Баламыз 3 жасқа келгенде 2013-те оны да жасап көрдік. Ол да болмады қолдан ұрықтандыру дейді ғой, эхо жағынан. Оны да істеп көрдік, болмады. Енді алла тағала осы балама өмір берсін. Енді балаңыз ертеңгі күні айтар тәтті деп тура. Қазір енді соның қызығына тоймай жүрсіз ғой. Негізі ертеңгі күні есейген кезде сізге мама, мен әзір үйленбеймін, жағдайымды жасап алайын деп айтатын болса не дейсіз? Енді әке-шекеміз ойлаймыз енді. Денсаулық беріп баламыздың қызығын көрсек, немере көрсек деп армандаймыз. Енді біз сияқты жа 37-46 деген енді рамкаға сыймайтын нәрсе ғой. Енді біз білмейміз, солай қалып қойған шығармыз сол кездерде. Енді 20-дан асса енді бұйырса үйлендіреміз бе деп ойлаймыз. Енді кім біледі енді. Жақсы. Оның несі қандай болатынын алла тілеулеріңізді берсін. Қоңырау шалған көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз, айта беріңіз. Алло, сәлеметсіз бе? Иә. Ал. Амансыз ба? Жұма мүбәрәк болсын. Сұрағыңыз, пікіріңіз, айта беріңіз. Аха, мен мына қосыл терезеде отырған әйелдерге кеш тұрмысқа шыққан мына өкінем деп айтайын деп едім мен де. Аха, неше жасыңызда тұрмысқа шығып едіңіз? 30 жасымда тұрмысқа шықтым. 40 жасқа дейін 4 бала туып үлгердім, бірақ менің балдарым әлі кішкентай. Ал, жарадыңыз. Балдар, мен жем үйлен, менің кластастарым бәрі келін алып, немере сүйіп отыр, соған ғана өкінемді. Сіздің кішкентайыңыз нешеде қазір? Қазір кішкентайым 3 жастан асқан. Жасым 42-де. Күледі өзі. Жақсы, енді ол кезеңде өзінше бір қызық. Аха, мен сол жас қыздарға айтатын тілегім, иә, 20 жастан асқасын, тұрмысқа шыққандары дұрыс деп ойлаймын. 1-2 жыл отырғасын, ол қыздар ойланады, көп ойланатын болады. Рахмет, рахмет. Тілегіңізге, пікіріңізге рахмет. Диана, қосыласың ба апайыңның пікіріне? Негізі көп ойланып қалады дейді. Иә, жұрттың барлығы айтып жатыр ғой, өкінем деп. Жастық шақтында өзінің бір керемет сәттері бар. Мен білім алдым, студенттік шағым бар, шетелге шықтым, достарым бар. Мысалы, тұрмысқа құрып, бала шағаны туып, оны өсірем дегенше жастық шақтың барлығы айтады, соғы, тәтті сәттердің барлығы өтіп кетеді. Мысалы, мен қазір тұрмысқа шықсам, басқа қыздар сияқты сыртқа шығуға ұмтылмаймын. Мен құрбыларым 18 жаста тұрмысқа шыққан, енді
достарымен шетелге шықпаған, ешқайда бармаған, қызығады, армандайды. Мен мысалы тұрмысқа шықсам, үндемей үйде отырам. Ешқайда шықпаймын, құрбыларыммен қыдырмаймын деп уәде беремін. Ага. Иә. Диананың бұл пікірін тыңдадыңыздар, иә? Жалпы қыдырып үлгеріп, шетелге шықты, жер көрді, ел көрді деген сияқты. Арамызда біздің елге танымал жарық жұлдызымыз Қарақат ханым отыр. Барлығына үлгеріп жүрген үлгі болатын жан, иә? Отбасында, мансабында, балаларында дүниеге келіп жатыр. Бизнесінде айналдырып жатыр деген сияқты елдің алдында әдемі болып жайқалып жүр. Қадекеңнің арқасында. Әрине. Ал айта қойыңыз, Диананың пікіріне не дейсіз сіз? Енді әр адамның өзінің пешенесіне жазылған тағдыр ғой. Біреуге ерте, біреуге кеш, қалай болғанда да, мінекей апайымыз да 37 жасында тұрмысқа шықса да, сәбиін көріп бақыттымын, балам сондай тәтті деп, сол бақыттың дәмін татып, сондай ризашылықпен отыр. Сон сияқты енді әр адамның өзінің жеке көзқарасы бар. Сондай-ақ тағдыр ол. Адамның тағдыры, бірақ та әрине мен әр нәрсенің өз уақытында болғанын тілеймін, қалаймын. Абай атамыз айтқандай, қолымды мезгіліне кештермедім болмас үшін, әр нәрсенің табиғаттың заңы өзі жаратқан Алла, әр қайсымызға бір, әр мезгілдің өзінің бір кереметтері бар. Сол уақытылы болып отқан кезде ешқашан әттеген ай болмайды. Неше жасында тұрмысқа шыққаны жөн? Менің Қымбат Әбілдағыз деген ақын апам бар, білесіздер. Ол кісі айтады, 20-дан асып 25 жасқа жеткен кезде қыз баланың үстінен жаман иіс шығады дейді. Білмеймін, өзінің сондай бір сипаттап айтады. Демек, қыз бала 20 жасында, 18 жасынан бастап ойланып, 20 жаста, 21 жаста тұрмысқа шыққаны жөн дейді. 25 жастан бастап оның иісі бұзыла бастайды дейді. Енді ол ақын кісі өзінің жаңағыдай... Ол кісінің де өзінің пікірі бар дейсің. Поэтикалық тұрғыда айтқан ғой. Поэтикалық тұрғыда айтқан болу керек. Енді маған айтатын үнемі ақыл кеңесі солай болатын. Сондықтан да Алланың қалауымен мен өзім 21 жасымда тұрмысқа шықтым. Сондықтан енді айтып отырмын ғой, әркімде әр қалай. Біздің сарапшылардың қатарында әлеуметтанушы психолог отыр. Сіздің пікіріңіз, бұл қыздардың негізі осылай жүріп қалуына, ертеңгі күні, өмірде, отбасын құруда бір қиыншылықтар пайда болуына әкеліп соқпай ма? Ең бірінші осылай кеш тұрмысқа шығатын қыздарда көбінесе ол балаларының дүниеге әкелуде ең бірінші ол жерде денсаулығына өте зиян келтіреді. Егер тұрмыс құрмай отырған қыздар шын ниетімен өз ойларын соған ауыстырып, жаңағы оймен дайындалатын болса, ондай қыздар міндетті түрде тұрмысқа шығады. Бірақ та бұл жерде айтатын ешқандай жігіттің сұлулығына, сипатына қарамау керек. Егер арттарыңыздан жігіт бір қадам аттаса, оған жол ашу керек деп ойлаймын. Сол кезде ғана қыздар өзінің деңгейінде уақытылы ата-анада, уақытылы баласында қызығушылығын көрінеді. Одан кейін ғана барып, жаңағыдай айтып жатырмын, Диана айтып жатыр, қыдыруыне, егер де жолдасының көңілін тапса, жолдасы барлық жағдай жасап береді негізі. Қыдыруға да үлгереді, баруға да үлгереді. Серікзат ағай, сіз енді әкесіз. Сізде өзіңіз жаңа айтып, кеш үйленіп қалдым деп, 28 жасымда. Мен де иә, кішкене сүрленіп қалдым. Жүріп қалдыңыз ғой, сүрленіп. Енді негізі бүгінгі күні осы ер азаматтарымыз, маманымыз айтқандай, сондай қасиеттерге ие ер азаматтар бар ма? Осы қыздарға жауапкершілік алатын, өздері келіп бірінші сөз айтатын. Мүмкін мәселенің бәрі сол жігіттерде шығар. Мәселе бір жақты қарауға болмайды ғой. Әрине. Жаңағы Қымбат апайдың сөзі сияқты ғой, ол анау заманда жаңағы Шалақынның да сөзі бар. Шалақын атамыз жаңағы қыз 20-ға келгенде кәрі болады деген, мен ол кезде енді университет сабақ беремін ғой. Студенттер осыны оқып алып қыздар қазір мұңаяды, мен айтамын мұңаймаңдар, Шалақынның параметрі енді ол кезде ескерту болды жай ғана деп. Әркімнің тағдыры бар. Сол айтқанда бір жақты жаңағы тек жігіттерді немесе қыздарды деп кінәлауға болмайды бұл жерде. Бұл жерде мәселе екі жақта да болуы мүмкін де. Бір кезде енді қиыншылық заманнан өтіп келе жатамыз ғой, бір кезде бәріміз сол кезде жас болдық, бала болдық, ала дорба алып қалған заман болды. Қазірдің өзінде міне қазақтың жағдай қалай болып жатыр? Урбанизация жүріп жатыр. Ауылда қазақ қалаға көшіп жатыр. Үйсіздік, күйсіздік, осының барлығы адамның әсер етеді психологияға. Осы жағдайға байланысты біздің кішкене қазақ бұрында ауылда қалай едік баяғыда біздің бала кезімізде.
әкешеміз жаңағы балалары, ұлдары 20-ға тола басқан үйленесің дейді, үйленіп жататын. Ол кезде мындай мәселе болған жоқ, аз болды енді. Ол кезде болды, бірақ дәл қазіргідей болған жоқ. Қазір неге дегенім ойлаймын, тұрмыстың мәселесі. Тұрмыс санан тұрмыс білейді. Мына кісі айтып жатыр ғой, жаңа мен қанша бақшаң үйім болсын дедім, басқа болсын дедім, жүрген сондай қазақ көп. Менің өзімде жаңа туыстарым бар. Үйленген, бәленбей баласы бар, әлімге үйлері жоқ, мысалы пәтерде жүрді, пәтер жағалап жүрді, қарап отырып жаның ашиды енді. Яғни әлеуметтік жағдай себеп. Әлеуметтік мәселе бұл енді үлкен фактор, бұл үлкен фактор. Сонда екінші жағы жаңағы жауапкершілік деген мәселе психологияға байланысты. Жаңа мына психолог айтып жатыр, қазіргі жаңағы ақпараттық ағындар нешеді, жаңа басында да айттым ғой, осының барлығы біздің санамызды негізі күйретіп жатыр. Ол білінбей күйрететін нәрсе, ол білінбей біздің ішімізге еніп жатыр. Жастарымыздың барлығы енді елдің бәрі кітап оқып жүрген жоқ қой, енді кітап оқымаған кішкене санасы рухы әлсіз деп азаматтардың бәрін күйретіп жатыр. Сол жігіттер жағынан сондай кішкене кінәрат бар. Бірақ қазір енді бұрынғыдай әгі жаппай арақ ішуге жойылып бара жатыр, байқайсыздар ма? Иә. Бүгін мысалы жұма күні қазір мешітке барсаңыз қаншама жастар толып отырады, қуанасың. Осының бәрі кішкене заман түзеліп келе жатыр. Енді абай атамыз айтқанда жаңағы сөз түзелді тыңдап сен де түзел дегендей, заман түзелді. Бізде түзелуіміз керек бұдан кейін. Енді жаңағыдай нені арылу керек комплекстен ше, мен ойбай өмір көруім керек, басқа дегенді қою керек. Біздің Дианаға енді қарындасым маған ренжіп қалмасын. Өте керемет керемет сұлу қыз ғой, мен шәкіртім деп жаңағы сабақ бұларға. Мен кезінде деканның орынбасары болдым, енді ұстазы болдық. Сондықтан келешекте негізі бұл мәселеге келгенде кімнің Ақша апайдың өлеңі бар. Ұмытпасам айтып берейін әгі. Қыз міндеті алдымен болып ана, қыздың жолы жіңішке жолдары. Жаным деген жігітті жек көрмеңдер, өз сүйіп қыздардың сорғына деген. Жаным деп тұрған жігіттерді неге жек көресіздер? Солай ғой, ол әгі кімнің Платонның сөзі ғой деймін. Егер де бір қызға жолықсаң дейді, ештеңе қарамай үйлен дейді. Егер ол қыз жақсы қыз болса бақытты боласың дейді, жаман қыз болса мен сияқты философ боласың дейді жаңа. Сол сияқты. Жаңа Серікзат аға айтып қалдыңыз ғой, Дианаға ұстаз болдыңыз. Мен де сіздің осы сөзіңізді естіп, өзімнің ұстазым есіме түсіп кетті. Ең алғашқы сабақ Казгуға бірінші күн келдік, отырдық, жайғастық, жаңа кісі кіріп, бірден қыздар тұрмысқа кетіңдер деген кезде мен мынау сабақ қандай сабақ өзі деп өзім таң қалғанмын. Ол мен де айтамын сөйтіп. Иә, сөйтіп бірінші осындай ұстаным болған ол кісі, иә, танымал журналист Жарылқап Қалыбай деген кісі. Сол кезде мен анама қоңырау шалып айтқан, біздің сабақ осылай қызық басталып жатыр деп. Неге неге дейсіз ғой? Бұл ең үлкен мәселе де, бұл демографияның ең үлкен мәселе. Мен біз жаңа тәуелсіз мемлекет құрдық деп айттық қой енді. Бұның ертең болашағы болу үшін демография керек та. Демография, халық саны көбеймей, қазақтың саны көбеймей, біз келешекте тәуелсіздікті ұстап тұру қиын. Бұл бірінші мәселе. Сол үшін айтамын мен де қыздарға, ұятта болса кіргенде айтамын, бірінші сендердің мақсаттарың білім алыңдар, айналайын. Білім, бірақ бірінші тұрмысқа шығуды ойланыңдар деп айтамын. Жақсы. Мансап жолында биік шыңға жеткен жігіт, жолы болғыш жігіт. Ал жолы болған қыз берекелі отбасының тұтқасын ұстағанын дейді. Бұл ұғым қаншалықты өзекті? Бұны жарнамадан соң әңгімелейтін боламыз. Арнадан ауыспаңыздар. Артынан із қалдырып, ұрпағына тәрбие беруді мақсат еткен Малика. 10 бала болады менде. Футбольный команда құрамыз. 30-дан асқан бойдақтар үйленуге неге асықпайды? Жұмысы мен тұрмысын қатар алып жүрген әйелдің кеңесі. Құрметті көрермен, тікелей эфирде ниет. Біздің келесі қонағымыз өмірін отбасына арнаймын дейді. Қарсы алыңыздар, студияда Малика. Келіңіз, Малика. Диананың жанына жайғаса қойыңыз. Диана, сізбен сұхбатымызды бастамас бұрын бейнематериалды көріп алайық. Малика Алиева, 27 жаста, екі баланың анасы. 21 жасында тұрмыс құрған. Отбасын құрып, ұрпақ өрбітуі, тал бесіктен жер бесікке дейін артынан із қалдырып, ұрпағына өнегелі, өрелі тәрбие беру қыздардың басты міндеті деп санайды. Ол осы уақытқа дейін жұмыс істемеген, жоғары оқу орнын оқып жүргеннен ақ отбасы құрып, көп балалы ана болуды өмірлік мақсат еткен. Бұл өмірдегі менің басты жеңістігім осы өмірге келуім, ең бастысы сонымен қатар осы екі балапанды өмірге алып келуім, отбасы құруым, отбасылық тату-тәтті өмір сүргеніміздің өзі ең басты жетістігім. Ең бастысы деніміз сау, ешқандай жұмыс-жұмыс деп сыртта жүргенді қаламаймын. Екі балапанның жағдайын жасап, жолдасының жағдайын жасап, бұйырса көп балалы ана болып, тек балалармен үйде тәрбиесімен айналысып отырғым келеді. Малика, сен де Қарақат ханым сияқты 21 жасыңда тұрмыс құрыпсың, иә? Мхм. Менің рекордыма ешқайсысың жете алмай тұрсыздар. Мен 20 жасымда шыққанмын. Жақсы. Диананың пікірі өзгеше. 21 жас тым ерте деп ойлайды.
Менімше, сіз өкінбейсіз бе ерте тұрмысқа шыққаныңызға? 21 жас менімше ерте емес, себебі мен оқуды бітірдім, дипломды қолыма алдым. Содан соң тұрмысқа шығып, екінші оқу орнына түстім. Сол аралықта бірінші баламды босандым. Ешқандай кешті көріп тұрған жоқпын. 21 жас, 22 жасқа таяған кезде тұрмысқа шықтым. Жолдасым өзімнен 5 жас үлкен. 3 жыл танысып, біліп, оқып жүрген кезде. Екі диплом бар дейсіз. Еш жерде жұмыс істеген жоқсыз. Жоқ. Оның өзі осы отбасындағы, ошақ қасындағы мәселелерден шыға алмай қалғаныңыздың бір себебі емес пе? Мүмкін кештеу шыққан кезде сіз жұмыс істеп үлгерер ме едіңіз? Мен жұмыс істеп үлгермедім деп ешқашан өкінген емеспін. Оқу оқып жүріп, мен көзім ашылды, көп адамдармен таныстым, көптеген жағдайларды көрдім. Сондықтан да отбасылық өмірде маған ешқандай қиындықтар да болған жоқ. Қазірдің өзінде балаларыма дұрыс тәрбие беруіме, мен сол оқығандығымнан, көзім ашықтығының арқасында балаларыма, жолдасыма өз отбасылық жағдайда жағдайын жасап отырмын деп ойлаймын. Жолдасыңыз өзіңізден неше жас үлкен? 5 жас үлкен өзімнен. Яғни етек жеңін жиып, барлығын жан-жақты ойланып, барып келген осы шешімге. Ұсынысты өзі тастады ғой. Әлде сіз жүрек қалауыңызды білдірдіңіз бе? Жоқ, біз 3 жыл таныс болып жүрдік оқуға студент кезімізде. Екінші курс кезінде таныстық, содан 4-ші курсты аяқтап диплом алғанша күтті ол жігіт. Дипломды қолыма алып, содан кейін ғана тойды белгіледік. Екі жақтың ата-аналары келісіп, тойды белгіледік. Ендігі мақсатыңыз қандай? Жұмыс істемейсіз, үйдесіз, балалармен, ішіңіз қыспай ма? Мен ішім пыспайды, іш пысуға уақыт жоқ үйде негізі. Үйде отырып іш пысам деген аналар түсінбеймін. Қазіргі таңда интернет дамыған, телефон бәрі дамыған заманда үйде іш пысуға уақыт жоқ. Мен өзім қазіргі таңда Инстаграмда өзімнің блогымды жүргіземін. Не туралы жазасыз? Мен дұрыс тамақтану бойынша елдерге, әйелдерге көмектесемін. Себебі өзім үлкен салмақтан кіші салмаққа түскен болатынмын уақытысында. Бұдан үлкен болдыңыз ба? Бұдан 20 килоға үлкен болғанмын. Содан өзім дұрыс тамақтану арқылы салмақ тастап, өзім сол жағынан білімімді көбейтіп, осы екі айға жақындап қалды. Бұйыртса көптеген 200-дей келіншекке көмектесіп, жақсы нәтижелер көрсетіп жүр. Оның мен отбасымдағы үй жұмыстарына ешқандай кедергісі жоқ. Өзімнің арнайы тайм менеджмент дейді ғой, уақыттарын белгілеп қойғанмын. Қыздардан отчет алатын уақыты, отбасыма бөлетін уақыт, тамақ жасайтын уақыт, барлығы менде уақытымен өзі белгіленген. Жақсы. Бізге қоңырау шалған көрермен бар, тыңдап алайық, сосын әңгімемізді жалғастырамыз. Сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Жамбыл облысы Тараз қаласынан хабарласып тұрмын. Есімім Назира. Менің айтайын деген бір пікірім бар еді. Мен де осылай осы қыздар сияқты арман қуған, жастық шағым болған сондай қызбын негізі, бірақ мақсатым сол оқу бітіріп, тұрмысқа шығу болатын, сол мақсатына жеттім. Алайда мақсат деген өз алдына қыз бала өз уақытында, өз кезеңде тұрмысқа шығу керек деп деген пікір айтқым келеді қыздарға. Өз уақытында деген сіздің ойыңызша неше жасында? Не себепті, өйткені 17 жасында тұрмысқа шықса жақсы болар еді. 18 жаста. Біздің Қазақстанның қазіргі кездегі жағдайына байланысты, мысалға демографиямыз төмен ғой біздің. Сол себепті қазақтың қыздары, әрбір қазақтың қызы ерте тұрмыс құрса деген тілегім бар. Өйткені өзім оқу бітіріп, тұрмысқа шықтым, 22-23 жасымда тұрмысқа шықтым, бірақ 5 жылдай құрсақ көтермей жүрдім. Сол себепті 28 жасымда ана болдым. Мен оған негізі өкінбеймін, бірақ қыздардың 18 жасында немесе 20 жасында тұрмысқа шыққанын қалар едім. Жақсы. Сенің енді 3 балам бар. Өмірге ризамын, бірақ сонда да 28 жасында ана болдым. Негізі кеш ана болдым деп есептеймін. Өйткені мен құрбыларымның барлығының балалары 6-8 сынып оқиды. Қазір менің баламның ең үлкені 5 жасқа толды. Кішкентайым 2-ден асты. Енді бақыттың ерте кеші жоқ. Аллаға шүкір, балаларыңыз бар бүгінде. Солардың қуанышын, қызығын көріңіз. Тілегіңіз қабыл болсын қыздарға айтқан. Қазір Малика туралы тағы бір бейнематериалымыз бар, көріп алайық. Үйде отырғаныма
4 жылдан асты. 4 жыл бойы үйде отырмын. Жұмысқа шығуды қазірше ойлаған жоқпын. Тек үйде осы бала шағаның жағдайын жасап, үлкені садикте, кішісі екеуміз міне үйдеміз біз күнде. Күнде тәттілер пісіріп, үлкен қызымды, жолдасымды жұмыстан күтіп аламыз осылай күнделікті. Үйімізді таза ұстап ең басты мақсатымыз. Мен тұрмысқа шығатын кезде жолдасыммен 3 жыл таныс болғандықтан, тек қана жолдасыммен емес, жолдасымның бүкіл отбасымен таныстым. Неше түрлі отбасылық іс-шараларына барып, бәрін жақсы танығандықтан менде ешқандай ондай қиындық болған жоқ. Сондықтан да танып біліп шыққаннан қиындық жоқ. Ал танымай барсаң, кішкене танысу қиын болуы мүмкін. Ал менде қиындық болған жоқ ондай. Ата-енеммен тұрған жоқпын, бірақ қайнағаммен және жеңгеммен, қайнағам келіншек абысыммен бірге біз 4 жыл тұрдық. Мен негізі оқуға түскен жылдан бастап, жатақхана қыздарға айтатын, мен көп балалы ана боламын, 10 бала болады менде. Футбольный команда құрамын, сол айтатын, соның қасымдағы қыздар маған күлетін. Екі жақын құрбым бар. Екеуі де тұрмысқа шықпаған. Олар керісінше жұмыс істеп жүр қазір. Тұрмысқа шығып, олар да отбасылы болып үйде отырғысы келеді. Кішкене демалып, отбасылық өмірге қызығып жүреді маған келіп қараған кезде. Балаларды көрген кезде қызығып. Себебі бала адамның өмірін кәдімгідей өзгертеді. Бала мен үйде отырған соң жұмысқа шығып, таңнан кешке дейін жұмыс істеуге адамның шабыты қашып кететін сияқты. Тұрмысқа шығу, балалы болу, отбасы құру негізі ең бірінші міндеті болу керек әйел адам. Балаларға тәрбие беру негізгі мақсатымыз. Сондықтан да қазір мен жұмысқа шығу, карьера құру туралы мүлде ойлаған жоқпын. Енді ата-енемен, қайын-сіңілмен тұру дегенді естейміз, иә? Қайнағамен, абысыммен бір шаңырақ астында 4 жыл тұру деген менің ойымша ол үлкен ерлік. 4 жарым жыл бірге тұрдым, иә. Қайнағамызбен, абысыным және 3 баласы болды. Сол балалардың сол кезден бастап мен айналамда көп бала болатын. Солардың барлығын қарап, жағдайын жасап, 4 жарым жыл сонда болдық. Содан соң 1.5 жыл болды. Қайнағаңыздың да балаларын бақтыңыз ба сонда? Иә, 3 бала шағасы болды. Ол кісілер жұмыста болатын. Қарап сол үйде болған соң, қарап отырдым. Тұрмысқа шыққан соң 2 жыл мен оқу оқыдым, магистратураны оқыдым, сабаққа барып келіп жүрдім. Алғашқы қызымды босанған соң үйде отырдым. Міне 1.5 жыл болды, өзіміз бөлек шығып, кішкене еншімізді алып бөлек шықтық. Содан соң өз-өзіме қарап, жаңағы блогымды дамытып, кішкене өзімді дамыту мақсатында Инстаграмды қолға алдым. Ал өзімді қолға алып, содан кейін тұрмысқа шығамын деп уақытты босқа өткізгенді қаламаймын. Тұрмысқа шығып, баланы да босанып, жұмысты да ретке келтіруге болады. Уақытты өткізбеу керек ең бастысы. Үлгі алатындай жан екенсіз, енді қайын сіңілі, қайынлар тұрды ғой енді қолымызда. Бірақ енді солардың балаларын қосып бағам деп енді мен айта алмайды екенмін. Расымен ол үлкен жауапкершілік қой. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қосып көрейік эфирге. Сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз ба? Айта қойыңыз. Сәлеметсіз ба, Гүлназ ханым. Мен осында отырған Диана деген ханымды қолдайыншы деп едім. Маған Диана өте ұнайды. Жанымен қоса тәнінде сұлу деп ойлаймын мен ол қыздың. Тұрмыс құрмадым деп енді қазіргі басын көре алмаймын бағдарламаның. Кәрі қыз санап өзім келіп отырма, сонда қалай. Бірақ ешқандай да өзін кәрі сезінбесін, ол барлық жақсы неге, жақсы ғатты стоит деп ойлаймын мен негізінде. Рахмет. Егер мен өзім жігіт болатын болсам точно. Тұрмыс құрғансыз ба сіз? Ау, иә. Тұрмыс құрғанмын, 11 жыл тұрмыстамын. Жақсы, рахмет. Мен ғана бір бегім бар, 10 жылдан кейін болсам болған. Бақыттың ерте кеші жоқ. Ешқашан да өзін жерге ұрып, олай істеуге болмайды. Әркімнің пешенесіне жазған болады. Дұрыс. Бақытты болсын. Тілегіңіз қабыл болсын. Сізге рахмет, хабарласып тұрыңыз. Диана, өзіңізді кәрі сезінесіз бе? Жоқ. Жап-жасты. Сізді жұбатып жатыр. Енді қазір кезде менің құрбыларым күліп айтады, сен ертең тусаң, старородящая будешь дейді. Иә, сол себепті білмеймін енді кімнің белгілеп қойған 30 жасар, 25 жасар қыздардың кәрі дейтін. Қазір заманда жас деген өзгерді ғой. 40 жасар әп-әдем қыздар да бар, жап-жас көрінеді. Денсаулықтар да мықты. Сол себепті ол деңгейді кішкене өзгерту керек сияқты. Серізат ағай,
сізді қосқым келіп отыр тағы әңгімеге. 28 жасыңызда сүрленіп тұрып үйлендіңіз, е? Мен сіздің ата-анаңызды білем. Көп балалы отбасынан шыққансыз. Барлығы Аллаға шүкір үлгілі жанұялар, е? Қазағымызға. Жеңгеміз Айнұрды білем. Өте сұлу, келбетті. Сіздің талабыңыз күшті болған жоқ па? Көп жүріп қалғаныңызға қарағанда? Жоқ, мен негізі ол бір сұлу әйел алайын деп сондай бір ниетпен жүрген жоқ мен, әркімнің өзі жаңағы ұнаған адамды аласың ғой. Бірақ оған дейін менде жаңағы кім айтты осы жерде? Болды ғой дейсіз ғой. Болды менде сондай бірнеше рет жаңағы сәтсіз болды енді. Соның кейін кішкене енді ол кезде жаста болып кетеді. Мінезіңіз жұмсақ қой Серікзат ағай. Ойланбай. Өзіңіз бір алданып қалған шығарсыз арасында. Алданып та қалған шығар білмеймін ғой енді, мен алдандым ба жоқ басқаша болды ма. Бірақ негізі бір сондай сәтсіздіктер болды оған дейін, шын айту керек қой. Жасыратын ештеме жоқ. Бірақ талпыныс болды дейсіз ғой. Бірақ сәт деген нәрсе өзі ол біздің қалауымызбен болмайды да мәселе. Біз ниеттенеміз, осы бағдарламаның аты ниет қой енді. Бірақ сол амалдар жасаған кезде амалдың бәрі сәтті бола бермейді. Мүмкін енді бір сәт солай келген шығар деп ойлаймын. Қазір мен өзімді бір қор сезінбеймін. Отбасым бар, бәрі дұрыс. Бірақ сәл кішкене өкініп қалатын кездерім болады. Неге? Себебі дегенде мен қасымда бір өскен достарым бар менің. Еркін деген, Асхат деген бәрі 17-18 жасында үйленіп алды. Қазір олардың балалары үлкен, алдының немересі бар жаңағындай. Сол мен де енді қызығасыз ғой. Иә, оларға қарағанда мен бірге өскенбіз ғой бәріміз. Бір мектептің бірінші сыныптан бастап ана балабақшаның жасынан бастап бірге өскен балаларым, солардың балаларға үлкен үлкен де мысалы. Соларға қарап кішкене қызығатыным бар, былайынша негізі игіліктің ертегісі жоқ қой енді, бәрі сәтті болса. Сіздің балаларыңыз олардың немересімен жасы шығар. Жоқ, олай емес. Мен кішкентай балам. Жоқ, кішкентай қызым, мен солардың немересімен жастан, Асхат досымның немересімен жастан. Ал енді үлкендер енді менікі де есейіп қалды ғой қазір. Жақсы. Енді мен сізді әңгімеге бақытгүл қосқым келіп отыр. Кейіпкерлерді көріп отырсыз ғой енді. Диана тым ерте тұрмысқа шыққысы келген жоқ. Маликаның енді таңдауы отбасы, негізі 10 балаға дейін жеткізем деген ойы бар, иә? Гүлнар ханым кеш тұрмысқа шыққанына өкінеді. Енді расымен жаңағы бұйырған нәрсе қай күні қай сағатта болатынын бір Алла біледі ғой. Бірақ адамнан да өзінен әрекет болу керек шығар. Жаңа өзіңіз айтқандай ниет болу керек. Енді жаңағыдай пешенемізге жазғаны депте отыра беруімізге болу керек. Өйткені біз әрекет жасамасақ ол нәрсе болмайды. Әрекет жасау керек. Әрекет жасағаннан кейін ол нәрсеге талпыну керек. Мақсат қою керек соған қарай. Соған қарай талпынған кезде біз ол нәрсе нәтижесін көреміз. Бірақ өмірлік мынау жұмыс деген нәрсе, ол баланы босанып болғаннан кейін де бола беретін нәрсе ол негізінде жұмыс. Ең бірінші жалпы әйел азаматшаларында ол менің алдымда ер азаматты бақытты қыламын және бала шағамды бақытты қыламын, ол отбасын бақытты қыламын деген ниетпен тұрмысқа шыққаннан кейін сол отбасына білмеймін жалпы берілу керек сияқты. Одан кейін ғана сенем деп бару керек дейсіз ғой. Жалпы иә, ол өмірде жолдасымен қандай қиыншылық болса да төзе білу керек. Жалпы әйел адам жаңа айтып жатыр ғой, қаншасы ажырасып кетті. Тұрмысқа шыққаннан кейін 3 жыл мен 7 жылдың арасында өзі неше түрлі жағдайлар болады. Соған қыздар, әйел азаматшалар көне білу керек. Сонда ғана отбасының шаңырағын ұстап қалады. Мысалы мен өзім 19 жасында тұрмысқа шықтым. Қазір 3 балам бар. Ең кішкентайы менің 6-да. Ештеңеге кедергі жасамайды. Бізде тұрмысқа шыққан қыздарда ғана болатын жағдай шығар. Серікзат ағайлардың, Гүлнар ханымның жағдайларында ондай болмайтын шығар. 3-7 жылға дейін деген сияқты. Болады. Ол болады, кез келген адамда болады. Бірақ соған шыдап білу керек. Сонда ғана әрекетті кім жасау керек? Негізі кейбіреулер өмір бақи шыдайтындар бар. Жоқ, анау ер азамат па әлде әйел адам ба? Екі жақтылық болу керек те, бірақ көбінесе әйел азаматшаларға беріледі, соны шыдап. Қарсы сөйлемеу ғой, кез келген жерде жымиып қана қоя қалу керек. Сол кезде біз ер кісіні біз жеңе білу керекпіз. Міне, өзіміздің бала кезімізде білеміз ғой енді. Үлкен ер азаматтар жаңағы әкелеріміз келген кезде кім Тұрсынбекті әзілдеп айтады ғой, әкеміз кіріп келгенде бір кәдімгі тыныш болатын деп. Әкең айтамын десе жаңағы кім Қалқаманның өлеңінде бар, әкем айтамын деп қорқытып жаңағы жүреді анам жұмсақ ұрсып деп. Сондай біз әкелердің тәрбиесінде өстік қой. Анасы, анамыз әкеміз келе жатқан кезде әкелерің келе жатыр деген нәрседе бәрін тып тыныш болып қалатынбыз. Қазір сол жойылып кетті ғой, көрдіңіз бе? Қазір керісінше кімнің сөзі еді осы? Пайғамбардың сөзі ме, басқа бір данышпанның сөзі бар жаңағы. Шешең келе жатыр. Иә, шешесі әйелінің дауысы қатты шығып жатқан үйдің қызын алма дейді. Міне көрдіңіз бе, мәселе қай жатыр. Осы сөздің аржағында үлкен мән бар. Сондықтан жаңағы қашанда өзі жаратылыста әйел адам бір сәт төмен тұру керек. Ол табиғатын жаратты солай. Солай ғой. Мен осыны айтамын, жастарға айтамын, жаңа студенттерге айтамын, айналайындар. Бір
үйір жылқыны бір айғыр басқарады, бір үйір қасқырды бір арлан басқарады, бір үйір арқарды бір құлжа басқарады. Осыны қарап, Құдайдың өзі жаратқан табиғатына қарап мысалды алмайсыздар ма? Мен еркектен мықтымын деп болмайды ол ешқандай. Табиғаттың заңына қарсылық ол. Басымен алсып дейсіз. Сондықтан сәл төмен тұрса бітті, мәселе шешіледі. Дұрыс. Бізге қоңырау шалған көрермен бар. Әңгімеміз қызық болып жатса керек. Көрермендер көп екен. Байланысқа түсіп көрейік. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Алло, естіп тұрсыз ба? Иә, естіп тұрмыз. Жұма мүбәрәк болсын, сұрағыңызды қоя беріңіз. Рахмет, мен өздеріңіз келе. Мынау передачаларыңызға тек қана табыс тілеймін. Менің міндеті сәл кешірек қосылдым. Дегенменен Диана сіңліміздің айтқан бір сөзіне кішкене ренішімді білдірейін ба, или өзімнің бір немді айтқым келіп отыр. Апа, ұрыспаңызшы қатты, ұрыспаңызшы, қысқа қайырсаңыз да болады. Жоқ, жоқ, мен... Сынып отыр өзі, осыдан кейін тұрмысқа кетейін деп отыр өзі. Жігітімнің тектілігіне қараймын дейді. Тектілік дегенде бұл кісі нені... Нені меңзеп отыр дейсің? Иә, тектілік деп қазір біздің осы Қазақстанда біраз жігіттеріміз бар, мысалға. Біраз нелерге қолдары жете алмай жүргендер, жұмыс жағдайлары дұрыс болмай жүргендер, жаңағы ата-анасы жоқ болған жігіттер бар. Солардың көңілдеріне тиіп кетпеді ме екен? Мен осыны білгім келіп отырды. Еще жаңағы енді бақыттың ешқандай ерте кеші жоқ дейді. Мынау біраз сіңілдеріміз нетіп отырды. Біресі кеш шықтым дейді, біресі ерте шықтым дейді. Бақыттың ешқандай ерте кеші жоқ шығар, бірақ дегенменен адам ниеттенсе, Алла оның несін жолын ашып беретін шығар деп ойлаймын. Жаңағыдай ол, мен ананы көрдім, мен шетелге бардым, мен мынаны өйттім, мен мынаны былай жасадым деп, біраз кісілердің көңілдеріне тиіп отырған жоқ па екен деп ойлаймын. Жақсы, рахмет, апа. Пікіріңізге рахмет. Диана, енді өзіңе қатыстырып айтып жатыр ғой апа. Енді апамыз бағдарламаның ортасынан көріп отыр ғой. Мен басында айтып кеттім, ақшасына, атақ мансабына қарамаймын. Тектілік деген ол шыққан жері, әкешісінің бар жоқтығына байланысты емес. Менің анам күнде үйде отырған кезде қызым қара дейді, байға байдың жігітіне тиемін, машинасы бар деп қарама дейді. Тең-теңмен, тезек қабымен. Біз орташа семьядан біз, сол себепті біздің құдаларымыз ертен жоғарыдан қарап отырмасын, ертен өзімізді ыңғайсыз сезінбейік деп, енді өзінің ақылын айтып отырады. Ол енді кішкентай кезден бастап айтылған нәрсе миде қалып қалады екен. Мен ондай жігіттермен отырған кезде бірден анамның сөзі есіме түседі. Сол себепті тектілік деген шыққан жері. Дұрыс. Менің анам да тура осында кеңес беретін, мен оқуға кетіп бара жатқан кезде. Бұлай деп айтатын ол кісі. Түріне қарама дейді, оның барлығы алдамшы. Ақылына қара, айтылатын әңгімелерің таусылмасын дейтін. Қалтасына қарама, себебі ертеңгі күні бірге, биікке, белеске жеткендерін еңбегі арқылы дұрыс деп. Құрметті көрермен, бұл әдемі әңгімемізді студиямызға келетін кейіпкерлермен әрі қарай жалғастырамыз, тек жарнамадан соң. Арнадан ауыспаңыздар. 30-дан асқан бойдақтар үйленуге неге асықпайды? Жұмысы мен тұрмысын қатар алып жүрген әйелдің кеңесі. Арнаға жаңадан қосылған көрермендер үшін тағы да ескерте кетейін, бұл ниет әлеуметтік жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы «Бақыттың кілті неде» деп аталады. Біз тікелей эфирдеміз, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар. Ең жақсы сұраққа немесе әсерлі әңгімеге біздің арнайы сыйлығымыз бар. Біз жеңімпазды хабарымыздың соңында анықтайтын боламыз. Сондықтан да соңына дейін бірге болыңыздар. Хабарымыз жалғастырамыз. Біздің келесі қонағымыз мұғалім, спортшы, Көкшетау қаласының тұрғыны Арстан есімді азамат. Қош келдіңіз, Арстан. Төрлетіңіз. Қыздардың ортасына келіп, теріміз жайғасты. Енді Диана жұмыс бастығыз, өздеріңіз естідіңіздер, иә? Рұқсатын сұрап жұмысына асығып кетті. Диананы тезірек қолына бесігін тербетіп, барлық жауапкершілікті өз мойнына алатын азамат табылсын деп тілейміз енді, иә? Арстан, сізбен әңгімемізді бастамас бұрын бейнесюжет көріп алайық. Қазір атанда Көкшетау қаласында Арна жоғары колледжінде қызмет етемін. Дене мәдениет
және спорт саласында 36 жастамын. Мен үйленем, мен үйленем деп солай мен жүріп қалған болатын. Әрине үйлену керек, уақыт келді. Уақыт азып та баратыр. Құрдастарының бәрі үйленген, олар балалары бар, бірлі-шүбірлі. Олардың арасында тек мен ғана құрдастарының арасында үйленген. Олар жиі айтып отырады. Хабарласқанда да, замандасқанда да, арыстанс тойына қашан барамыз сен, қашан үйленесің деген сияқты. Е, әрине енді ол осы жасқа келгеннен кейін әрине үйлену керек деп ойлаймын, үйлену керек. Жолдастарыммен мысалы өздері бірге отырғанда маған кейде өзіме бір ыңғайсыз пайда болады. Жалғыздық. Сонда жалғыздықты кішкене сезінемін. Сізге жиі қойылатын сұрақ екен, иә, Арыстан? Неге үйленбей жүрсің деп? Мен де қосылайыншы соған. Білмеймін, енді мен әлі жаспын ғой, жас сияқтымын өзім. Ал керек болса. Жас екен Гүлнар ханым, не дейсіз бұған? 36-та. Мен сұрақ қояйын. 36-та. Дұрыс па? Арыстанның бұл ойы? Жаспын дейді ғой. Жігіт адамға болады ғой енді, бірақ біз сияқты қолдың мезгілінен кешірмей тұрғанда үйленіп жаңа бала шағаның рахатын көру керек деп ойлаймын. Үй ішінде бәрі аяқтанған, үйленген, тұрмысқа шыққан қарындастар, иә? Иә, бәрі өзі төрт ағайын жігітпіз. Мен үйдің ең кенжесі боламын. Содан кейін кенже болғаннан кейін білмеймін, солай 25 жасқа дейін жүрдім. Сол жұмыспен жұмыс, сосын негізі ата-енем бәрі ауылда тұрады. Сіз қаладасыз? Мен қалада, иә, Петропавл қаласынан осы Көкшетау қаласына ауысып келдім. Жұмыс саласымен осы қазір Көкшетау қаласында қызмет етемін. Осында келіп 2 жыл жұмыс істедім, одан кейін тұрақты өзіме бір үй алдым. Енді осы былтыр алдым. Енді ақырын-ақырын бәрі кішкене жинақталып атқан сияқты. Енді одан кейін әрі қарай енді сияқтымыз әжептәуір жинақталыпсыз енді. Енді үйленіп сол ата-енемді қуантып сол бір мақсат жоспарлар бар сол. Енді үйдегі ағаларым деп отырсыз, иә, олар неше жасында үйленді? Ағаларым барлығы осылай кешіріп үйлене ма? Жоқ, бір ағам ғана сол 25-тен кейін үйленді. Қалғандары 25-ке дейін үйленді бәрі. Бәрі уақытында дейсің? Бәрі уақытында үйленді. Бәрі уақытында үйленді. Сол енді үйленеміз бұйырса. Кейде ойлап қоямын, әлі ерте ме деп. Ал керек болса. Негізі талабыңыз қыздарға деген қиындау емес па? Өзіңіздің тарапыңыздан қойылатын шарттарыңыз? Жоқ, жоқ. Енді осы уақытқа дейін кездесіп, жүріп, сөз айтып көрген қыздарыңыз болған шығар? Болды әрине. Қыздар 25 кезін жас кезінде болды. Нақты бір сүйген қыздарым болды, қызым болды. Ал енді дәл қазір енді ай бір көңіліңізді қалдырған ау бір қыз мықтап тұрып. Жоқ, өзіміз ғой енді. Жақсы. Бізге қоңырау шалған көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Саламатсыз ба? Астана қаласынан хабарласып тұрмын. Мына бақыттың кілті неде деп жақсы тақырып не қозғап жатсыздар сіздер. Мен өзім де неде Алматы қаласында өнер академиясында оқыдым. 4-5 жыл бойы оқыдым. Жаңа Диана ханымды да танимын, бізден бір курс төмен оқыған, ол кісі Қалдыбай ағаның курсында болды, біз жоғары неде. Бірақ ол қызды жиі көріп отырам. Мен енді өзім 24 жасында тұрмысқа шығып, соңғы курста оқып жүргенде босандым. Үлкен ұлым сол науқас болып келгенге ешқандай мүмкіндік болған жоқ менде жұмысқа шығу туралы. Бірақ та сол дипломымыз құры жатыр ғой біздің. 3 балам бар өзімнің, одан кейін 2 баламның бәрі жақсы. Мына Қарақат ханымға тоже қуанамын өзі. Сондай кәсіпті де өзінің бала шағасын, отбасын бәрін бірге алып жүре алады ғой ол кісі. Сол ойлаймын, өзімнің ең кіші қызымды сол Қарақат апайдың мектеп студиясына бергім келеді. Сол кісі секілді сондай бір тәрбие алса екен деп сол кісіден. Арманыңызға жеттіңіз. Мынау неге қыздарға айтатын едім, жүріп қалған бақыттың кілті неде? Бақыттың кілті осы отбасы, осы бала шаға. Ол мен ойлаймын қазір сол оқу деп қазіргі тоқташы сағдат оқу деп ана дипломның артына қуып жүретін қыздар
кішкене ойланыңыздар. Оның бәрі кейде, может, тағдыр шығар, қалады. Бақыттың бәрі осы, білмеймін мен өзімнің нем бойынша. Өзім, мысалы, бақ шаба ма, бақ шаба ма дейді ғой. Оқыдым, бақталдым, бәрі болды. Менде тек қана тұрмысқа шыққанда, күйеуімде ешқандай диплом болған жоқ. Қарапайым құрылыс. Құрықта кетін жігітке шықтым да, ал қазір менің енді сол шыққан күйім қадымдек жұмыс, жұмысқа құрылшы болып кіргеннен қазір жоғарылап-жоғарылап жақсы неде орында отыр менде қазір. Рахмет. Аға, көп бұлай қасып ұя қуудың қажеті жоқ. Рахмет. Сізге де рахмет, хабарласып тұрыңыз. Пікірін, ойын айтып жатыр ғой енді қыздарға ақылын. Арстан, үй бар, жұмыс бар. Жұмыс бар. Бір ғана нәрсе жоқ. Иә, yeah, бір ғана. Енді негізі айттырып келіп, қызым бар еді, басқа қылды деген сияқты әңгімелер болатын шығар үлкендердің арасында. Ана қызды көріп жерші деп әкеңіз мысалға, или анаңыз немесе жеңгелеріңіз, жеңгелерімді айтып атыр. Иә, мен қазір қарсы емеспін, жеңгеме де қарсы емеспін, наоборот, мен қуанамын егер олар солай таныстырып нетсе, жеңгем. Мен олар маған жақын адамдар ғой. Енді әкешем, енді олар қарт адамдар, пенсияда, енді олар енді жүрмейді ғой мен. Енді аға жеңгелерім бар, айтады, таныстырайын дейді. Анау жұмыс саласында бар, сондай қыздар бар, таныстырайын дейді. Мен оларға ешқандай қарсылығым жоқ. Мен айтамын, жарайды, таныстырыңыз, кездесейік, барайық, сөйлесейік деген сияқты сондай. Негізі бойдақтардан сұрасаң, қашан десең, әйтеуір бір жазда дейді ғой, иә? Иә. Сіздің ойыңыз осы жылдың соңына дейін. Жоспар. Жаңа эфирдің алдында біраз сөйлескен едік екеуміз, иә? Жоспар бар дедіңіз. Жоспар бар. Ал қыздардың құлағына алтын сырға мүмкіндік бар эфир барысында. Не уәде бересіз қыздарға? Сізге келіншек болып жар болуға дайын қыздарға. Тыңдап отыр ғой қазір барлығы. Не айтайын енді? Әдемі сөздеріңізден айтып жіберсеңізші, біз енді құлақпен жақсы көреміз ғой. Қыздарға уақытында сіздерге тұрмыс құрыңыздар. Ал мен өзіме келетін болсам, мен үйленуге дайынмын тұрмыс құруға. Жасы нешеде болу керек жаныңыздың? Жанның өзімнің сәл бір кіші болса дейсіз ғой. Кіші болса, иә. Бір 5-6 жас, 5 жас, 5 жас. 18-де болса тіпті жақсы деп қойыңыз. Жоқ, 18, 18. Менің жиендерім 18. Иә. Біздің жоғары жақта режиссерлік топ шулап жатыр. Сүр бойдақтар да, отырып қалған қыздар да бәрі жетеді. Шулап жатыр. Осыдан кейін, шыққаннан кейін ай сол осы қазмедияның айналасынан ұзамайсыз ау. Жақсы, біздің сарапшылардың қатарына келіп, Қарагөз ханым қосылды, менің әріптесім, журналист. Қарагөз, өзіңіз отбасын қорғансыз ба? Жасым 30-да деп бастайын ба әңгімені? Отбасын әлі құрған жоқпын, ондай бақыттың кілті неде деген тақырыбыңыз бүгінгі. Бақыттың кілті неде деп отырмыз ғой. Мансап бәлде отбасыда ма деген әңгімеден шығып отырған болу керек. Негізі бақыттың кілті адамның өзімен өзі түсініп, өзіне не қажет екенін түсініп, өмір сүргені бақыт қой жалпы. Ал сіздің сұрағыңызға жауап беретін болсам, отбасын құруға байланысты. Кішкене кезімде 18-19-21 жасында сөз салған болатын. Бірақ ол кезде мен әлі кішкентаймын, әлі кішкене жұмыс істеуім керек, оқуды неменеге оқыдым деген сияқты ой болды да, оны шегеріп қойдым артқа. Одан кейін жұмыс істеп жүрген кезде өзімнің жаңа қыздардың көбіне көп айтатыны бар ғой, материалдық жағдай жақсы болу керек, түрәлпет әдем болу керек деген сияқты талаптар болады. Ондай бір керемет талап болды деп айта алмаймын. Өзімнің көңіліме қонатын, көңіліміз жарасатын жігітті іздедім. Сондай жігітті тапқандай да болдым негізі. Бірақ ұзақ жүріп қойдық па, 3,5 жыл жүріп қойдық та. Содан оның соңы жаңағы үйлену тоймен, ондай мен аяқталған жоқ. Бірақ әлгінге дейін негізі ұзақ жүрмеу керек дейді. Ұзақ жүрмеу керек екен, иә, менің бір кеңесім деп. Қарақат ханым, сіздер Қыдырәлі мырзамен ұзақ жүрдіңіздер ме қыз бен жігіт болып? Иә, 3 жыл жүріп 4-ші жылға қарағанда мен 3-ші курста оқып жүрген кезде
тұрмысқа шықты. Оқуымды бітірем дедім, дипломды алып алайын дедім. Қорқпа, оқытам, оқуыңды тоқтатпайсың, жалғастырасың деп, үйлену керек, үйленемін деп мен шештім деп. Сол мен үшінші курсты бітірген жазда сондай шешім қабылданып, сөйтіп оқуды да бітірдіңіз, иә? Оқуымды да бітірді, оның аспирантурасында да оқытты. Кейін сахнаға да, мысалға мен өзім сахнадан болам, жұлдыз болам, мені сахнаға шығар деген әңгіме менің тарапымнан болған жоқ. Мен сол алғаш бөпемді дүниеге келгеннен кейін, сол аналық бақыт, үйдегі жылулықпен өмір сүріп жатқанда қыдекеңнің ол ұсынысы болды. Сен консерватория бітірдің, сен кәсіби әншісің, сондықтан да былай жинақталып енді балаң біраз ширады, бір жасқа жақындады енді. Сахнаға шығуға дайындал, хабар арнасынан сенің әдемі концерттік өзіңнің домбырамен айтатын әндеріңнен концертіңді жазайық деген алғашқы мен сахнаға шығуға ұсыныс жасаған қыдекең болатын. Мен осы тұрғыдан да өте ризашылығымды білдірем. Әдетте көп адам, әрине, әйел заты өзінің жүрек қалауы болмай жатқанда, мынау өзінің кәсібімен жүрмеген кезде бір әттеген ай ішінде қалып жатады ғой. Мүмкін егер қыдекеңнен дәл сол кезде, дәл уақытында сондай ұсыныс болмағанда, сондай қолдау көрмегенде, мүмкін менің де бүгінгі таңда осылай енді әнші қарақат ретінде халыққа танылу-танылмауым екі талайда. Олай енді курстастар менімен бітірген талай тамаша әнші қыз-жігіттердің барлығы сахнада жарқырап жүр деп айтуға келмейді. Көбісі жаңағыдай дұрыс дер кезінде қолдау таппағандықтың кесірінен үлкен сахнаға шыға алмады. Демек, қалай болғанда да жүрегі өнер деп соққан жүректің бір әттеген айы іштерінде бар. Сондықтан да осы тұрғыда енді мен әр қашан өзім сұхбатымда айтам, азаматыма өзімнің ризашылығымды білдірем. Өнер адамының жүрегін өнердің өз өкілі түсінеді. Сондықтан да біздің егер де отбасылық өміріміздің бір баянды болып ұзағынан жалғасуының бірден бір кілті себебі сол шығар. Екеуміздің мүддеміз ортақ, мақсатымыз ортақ, абырой ортақ, бір терінің пұшпағы елеп жүргеніміз деген сияқты. Бұл кезде көзқарастың да бірдей болғаны өте маңызды деп айтар едім. Талай қазаққа үлгі болатындай расымен шаңырақ. Рахмет. Құрметті көрермен, бұл Ниет әлеуметтік жобасы әрбір адам қандай да болсын жетістікке ұмтылады, өмірде өз орнын табуды қалайды. Әрине, болашақта отбасылық өмірді бірінші орынға қойып, үй шаруасында отырғанды жақсы көретін қыздар да жетерлік. Алайда барлығының көзқарасы бірдей ме? Жарнамадан соң айтамыз. Құрметті көрермен, бұл Ниет әлеуметтік жобасы. Біз бүгін тақырыбымызды бақыттың кілті деп атадық. Тікелей эфирдеміз және бағдарламаға хабарласып жақсы сұрақ қойған немесе әсерлі әңгімесімен бөліскендерге арнайы сыйлығымыз барын ұмытпаңыздар дейміз. Бізге хабарласыңыздар, жеңімпазды хабарымыздың соңында анықтайтын боламыз. Сонымен жұмыс пен тұрмысты бөліп жарудың қажеті жоқ. Екеуін де бірдей алып жүруге болады. Бұл біздің үшінші қонағымыздың келесі қонағымыздың пікірі. Қарсы алыңыздар студиямызда Сая Абдуғани. Көрлетіңіз. Көрлетіңіз. Сая ханым, біз сіз туралы сюжет дайындаған болатымыз, соны көріп алайық. Есімім Сая Абдуғани. Біздің менталитетіміз қазақтың үлкенге деген сый құрмет сияпаты, тәлім тәрбиесі терең этикеттің түбінде жатыр. Біздің қанымызда бар дүние. Сол этикетті Францияның этикеті дейміз, мысалы, әлемдік этикетті дейміз. Соны біздің қазақтың мәдениетіне, менталитетінен фильтр арқылы өткізіп, қыздарға енді үйретіп жатыр. Мен мына тіршілік дүбіріне төрт жүректі бірін қостым. Анамын мен. Бар әлемнің әннің әсем әуенін, гүлдер маған сұлулығын сыйлаған анамын мен. Ол өмірдің ұшқыны от қып жағып үрлеуге менің де бар күресім. Анамын мен. Әлделерім бар әдемі, әлемім бар әдемі. Ана болып әрдайым қаламын мен. Жүзіңіз жылы,
сөзіңіз сондай ақындардікіндей, негізі кәсібіңіз де соған байланысты емес пе? Енді кәсібімді сұрайтын болсаңыз, мен Нұр Сұлтан қаласының этикет мектебінің негізін қалаушы ашқан кісімін. Сондай мектеп. Неше жасыңызда тұрмыс құрып едіңіз? 22 жасында тұрмыс құрдым. Қазір қанша балаңыз бар? Қазір 4 балам бар. Үлкені нешеде? Енді алы жаста, осы қараша айында 15-ке толады. Ұзақ жүрдіңіз бе? Қызбен жігіт болып, жарыңызбен? Бір жарым, 2 жылдай кездесіп жүрдік. Енді сіз студиямызға соңғы кейіпкер болып кіріп отырсыз ғой. Осыған дейінгі әңгімені әрлейтін бөлмеден, теледидардан көрдіңіз. Студиямызға келген Диана ханымның әңгімесін тыңдадыңыз, иә? 21 жас өте ерте деп. Гүлнар ханым өкініп отыр, өте кеш шықтым деп. Негізі не дейсіз? Орта бір шебі бар ма осының? Осында жаста шыққан дұрыс қызға, тұрмысқа деп. Бақыттың кілті міне осыда деп. Табиғат ана өзінікін алмай қоймайды. Жаратушымыз жалпы адам баласына тағдырын таңдап беретіндей көрінетте тұрады. Әйел заты уақытылай ана болу керек. Ер адам болсын, қыз баласы болсын. Әр нәрсе өз уақытысымен дүниеге келді ме? Әйелдің жалпы әйел затының өзінің осы дүниедегі міндеті борышы. Уақытылай отбасы құрып, шаңырақ иесі болып, яғни шаңырақтың берекесін сақтап қалу. Ал ер азаматтың міндеті сол шаңыраққа қамтамасыз етіп, тапқан дүниесін, яғни алып келіп, соны жетілдіріп, жеткізу. Сіз үшін, яғни, белгілі бір жас мөлшері жоқ белгіленген, е? Осынша жаста шықсаң, бақытты боласың. Жалпы, мен өзім 22 жасыма толып тұрмысқа шықтым. Ерте деп санамаймын, кеш деп те санамаймын. Жалпы, әрине, қазір барлықтарыңыз айтып отырсыздар, 25 жасқа дейін өте дұрыс. Себебі, ол жасқа дейін бөтен отбасына келген кезде сол үйдің тәлім тәрбиесін қыз бала үйреніп, бойына дұрыс сол жастағы қабылдау табиғатымен өзінің дұрыс сіңісіп кете алады. Жақсы. Сізбен әдемі әңгімемізді телефон қоңырауынан кейін жалғастырайық, иә? Сәлеметсіз бе? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? О? Бұл байланыс үзілді деген сөз бе? Өкінішке орай байланысымыз үзілді. Тағы да хабарласып көріңіз, құрметті көрермен. Сізбен әңгімемізді жалғастырайық. Енді қазір өсіп келе жатқан ұл қыздарыңызға сіз аналық өсиет ретінде қандай да бір ұстаным осы отбасын құруға байланысты айтасыз ба оларға? Осынша жаста, осындай кезде үйлену керек, кету керек деп қызға? Әрине. Мен өзім тұрмысқа шығуыма менің әжем себепкер болатын. Оқу барысын аяқтап келген соң әжеме қуанып ұшып келдім. Сонда әжемнің айтқаны маған: "Отыр балам, мен саған бірдеңе айтайын" деді. Сондағы жаңағы әжемнің жеткізгені аңызбенен, сөзбенен. Әжем негізі өзі филолог, Мұхтар Әуезовтің шәкірті болған Шахида Шахман деген кісі білікті ұстаз болатын. Сонда әжемнің маған сондағы сөзімен жеткізгені, кіндік қаным тамып өскен үйде мен бұл осыдан кейін бір басым екі бас болмай аяқ баса алмайды екен. Яғни жасым 21-де болды ол уақытта. 21-ге толып, қолыма диплом тигеннен кейін менің тіптен пісіп, нағыз тұрмыс құратын жасым екен. Яғни бұдан қалып қойсам, мен өте бір өмірдегі ұстанысым дұрыс емес болатын түсіндім. Қыздарға айтатыным: "Қыздар, ер азаматтардан қорықпаңыздар. Ер азаматтарға міндетті түрде сену керек. Әйел адам сену керек. Ал баланы да уақытылай әкелу керек." Және де балаға тілеген. Баланы уақытылай әкелу туралы қазір көрерменмен сөйлесіп алайықшы, әйтпесе тағы да байланысымыз үзіліп жүрер. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар, Ниет бағдарламасының көрермендері және жүргізушілері. Айта беріңіз, сұрағыңыз, пікіріңіз. Мен сіздердің бағдарламаларыңыздың тұрақты көрерменімін. Жамбыл облысы Тараз қаласынан хабарласып тұрмын. Қазіргі таңда 2 қыздың анасын. Жаңағы менің өзім ойымды білдіріп кетейін деп едім. Қазіргі таңда жасым 28-де.
Тұрмысқа ерте шықтым деп айта алмаймын. 22 жасымда тұрмысқа шыққанмын. Бірақ бір айта кететін жай, қыз бала ақыл тоқтатқаннан кейін тұрмысқа шыққаны дұрыс деп ойлаймын. Ақыл тоқтату деген ол қай жаста? Сіздіңше? 25 жастан кейінгі жас, 24-25 жастан кейінгі жас. Сол уақытта қыз бала ақыл тоқтатады дейсі ғой, яғни. Енді басым көпшілігі сол уақытта, ол тәрбиеге де байланысты ғой негізі. Жақсы. Рахмет пікіріңізге. Яғни 24-25 жаста қыз бала ақыл тоқтатады, сол сәтте тұрмысқа шыққаны дұрыс дейді. Бұл туралы қазір бір біздің журналистер дайындаған бейнематериал бар, соны көріп алайық, сосын әңгімемізді жалғастырамыз, е? Қайсын таңдасам екен? Жұмыс, тұрмыс. Жоқ, күнделікті күйбеңдіршілік мені шаршатады. Жұмыс. Дергезінде отбасын құрып кішкентай отаныңыздың бақытын бағамдау, немесе атақ, абырой, мансап. Бастысы, сіз таңдаған жол өкіндірмесе болғаны. Дұрыс. Жақсы. Әргім өзінің пешенесіне жазғанын көреді ғой енді. Бұйырған уақыт сағатында егер тұрмыс құратын сәті кеп тұрса, Алла Тағала міндетті түрде сол күнді әр осы бізді көріп отырған қазір сүр бойдақтарға, кәрі қыздарға бұйыртсын, тезірек сол күнге, сол тойға, сол ата-аналардың тілегіне жетсін деп тілек қосамыз. Сая ханым, енді бүгінде сіз этикет, кәсіпкерлік, соған үйретесіз. Алдыңызға, яғни жас қыздар келеді. Солай ғой. Алдымызға тек жас қыздар ғана емес. Жалпы біз бұл мектепті әйелдерге арнап ашқан болатынбыз. Сол аналардың сұранысы бойынша балалар топтарында аштық. Ерлер топтары да бар, ересек топтары, кішкентей балалардың топтары да бар. Яғни 7 жастан бастап қабылдаймыз. Жақсы, мен жаңағы сол алдарыңызға келетін басы бос қыздар туралы сұрағым келіп отыр. Олардың жалпы ұстанымы сол этикетті үйренсек, яғни ол жерде үстел басында отыру, қылықты болу, басқа да дүниелердің барлығын үйретесіз ғой. Содан кейін дайын тұрмысқа шығатын азамат дайын деп ойлап келе ме ол кісілер? Осының барлығын үйреніп алсам, сол ғана жетіспей тұр деп ойлай ма? Жоқ, олай емес. Оған тек қана жаңағы өзіңіз айтып отырғандай, тұрмысқа шықпаған қыздар ғана емес, көп жағдайда тұрмысқа шыққан саналы жастағы ақыл тоқтатқан әйелдер келеді. Және де бізде, яғни өзіңіз айтып отырған, тұрмысқа шықпаған қыздарға қылықты болуды үйретеміз. Себебі қазақта сөз бар. Сұлу сұланғанша. Көрермен бар екен, хабарласып тұрған сөзіңізді бөлгеніме айбетпеңіз. Сәлеметсіз бе? Алло. Я, айта беріңіз. Сәлеметсіздер. Мен солтүстік Қазақстан облысынан қоңырау шалып тұрмын. Арыстан құрдасы болам, досы, азаматпын. Арыстан, танып отырсыз ба? Арыстанды қолдап тұрым, өзім қуанып, сонда дағдарламаға барғанымнан ниет дейтін сіздердің. Сіз де сүр бойдақсыз ба? Жоқ, мен үйленгім, мен үш балам бар өзім. Енді Арыстанды неге үйлендірмей жүрсіздер? Сол үйленсін деп... Жіберіп отырып қой дейсіз ба? Кезеппен сайын айтамыз. Ол Көкшетауда біз сол Қазақстандамыз қазір. Енді сол кедергі ме? Бақытын тапсын деп сіздің бағдарламадан. Жақсы. Бар тілегіміз осы дейсіз ғой. Енді сіздер әрекетке көшпегеннен кейін біз енді қолымызға алып отырмыз Арыстанды. Осы хабардан шыққаннан кейін қыздармен таныстырамыз. Жақсы, жақсы болды. Ал сіздер той жасауға дайындалыңыздар.
дайындаламыз ғой. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Аха, жарай, сау болыңыздар. Бірге оқыдыңыздар ма? Бірге оқыдық, қатына класс деген. Балаларының алды нешеде бұл досыңыздың? Балалардың алды 9-10-да уже. Қоп жеті оқиын болады сізге? Жеті оламыз. Алла тілегіңіз. Алла тілегіңіз, жеті оламыз. Сая ханым, әңгімемізді жалғастырайық. Менің сұрап отырғаным сізден сол отырып қалған қыздар алдарыңызға келген. Ойы қандай олардың? Сіздің мектепке келіп, этикет үйренем деп жүрген қыздардың? Жалпы қыздар жинап қойған. Қыздар басты әдептілікті үйренгісі келеді. Біз тек қана әдептілік, ережені ғана үйретпейміз. Жалпы мына қазақтың менталитетіне сай мына дінімізді, ішкі байлығымызды, біздің тәрбиемізді бар екенін, соны дұрыс жалғастыру керек екенін үйретеміз. Мысалы, қазақта сөз бар. Үйде анамыз, әжеміз бермей ме? Сол жеткіліксіз ме қазір? Жалпы енді менің әжемнің қолында өскен қызбын, әжемнің айтқан өсиеттерін көп қыздар сұранады. Жалпы бұл мектепті ашуы негізі де солай болатын. Сонда қазақтың осы бір сөзі маған ұнайтыны, сұлу сыланғанша епті ебін табады дейді. Яғни әрекет түбі берекет. Қашар көзін сүзбесе, бұқа жібін үзбейді деп. Яғни бұл жерде бір рабайсыз оймен айтылған дүние емес. Ең бастысы қыз балалардың өзінің таза ниеті болу керек, ер адамға деген. Сонда Алла Тағала береді сұрағаным. Малика, бүгінде енді неше бала бар сізде? Екі қыз бар. 10 балаға дейін жеткізем деп отырсыз, е? Алла сізге денсаулық берсін әрине. Біздің тұрғындардың пікірін біліп алайық, сосын Малика, сізбен сұхбатымды жалғастырамын. Қоса қойыңыз. Мен үшін отбасым, әрдайым отбасым. Негізі адам өзінің махаббатын кездестірсе, әрдайым өзінің жүрегін тыңдау керек. Себебі жүрек ешқашан алдамайды. Мен өзім әрдайым өзім жүрегімді тыңдаймын. Сол кезде 30-ға келсін, 40-қа келсін, 25-ке келсін, қай кезде ішкі дүниесі айтады, осы сенің адамың десе, ештеңе ойланбастан үйленіп тұрмыс құруға болады. Екеуі бірдей деп ойлаймын. Өйткені мен карьерам арқылы табыстамын, табысты арқылы семьямды қамтамасыз етемін деген сияқты. Бірақ әрине ерте отбасы құрған бір жағынан да дұрыс, бірақ ол әркімнің жағдайына, әркімнің тағдырына қарайды да ол нәрсе. Мен бірақ мойындаймын, карьерам қатты жақсы көретінін мойындаймын, бірақ екеуін тура кетеді. Екеуін таңдау керек болатын болса, сөзсіз отбасы. Әрине отбасы ол бірінші орында тұрады, ол біз енді бұл дүниеге келгеннен кейін көбею, отбасын асырау, ол біздің парызымыз. Ал карьера, жұмыс, оның бәрі өмірің біткенше, соны айналысатын хобби нәрсе ол. Қарақат ханым, сіздің әріптестеріңіз ғой енді. Иә. Негізі ерлі зайыпты бір салада осы шоу-бизнесте жүрмесе қиындау, осы отбасын сақтап қалу. Әншілерге, енді мүмкін, иә, жаңа алдында әңгімемді айттым ғой, өнер адамының жүрегін тек өнердің өзі өкілі түсінеді. Сондықтан да көбіне жеңілдеу болып жатады, қолдауды көбірек табады. Жалпы ер азаматыңнан қолдау тауып, соның рұқсатыменен жарыққа жарқырап шығып жатсаң, өзіңнің бойыңдағы Алланың берген қасиетін халықтың игілігіне бере алып жатсаң, ол құптарлық іс қой. Оны жаратқан да қолдайды деп ойлаймын. Сондықтан да ең басты бұл жерде азаматыңның рұқсаты менен сенің карьерада жарқырап, сахнада жарқырап жүргеніңді қайтейін. Егер сенің үйіңден береке қашса, үйіңде жылулық болса, болмаса, балаларың мейірімге зәру болып, сабағында, басқа жағдай тірліктерде кемшілік түсіп жатса, ол үлкен әйел затына минус. Сондықтан да баланс деген нәрсе, таразының екі ұшын тең ұстай жүрсен, құба құп, нұр үстіне нұр, ең қиындығы да осында шығар. Сондықтан да, ал бірақ қазақтың қыздары қашанда қайсар мінезді, өзінің жаңадай ар намыс ұятын бірінші кезекке қоя білген, әрқашанда намысқа тырысып, қай жағынан болмасын ұятқа қалмаудың әрекетінде барлығын үлгеруге, барлық жақта қоғамдық іске де араласуға барлық жағдың қабілеті бар. Сондықтан да мен ойлаймын, жас кезіңде бейнет бер, қартайғанда зейнет бер деген әжелеріміз, үлкендеріміздің мақалы тегін айтылмаса керек. Қазір мүмкіндігің бар ма? Жаса,
тірлігіңді, кәсібіңді дөңгелет. Сенің әрбір жасаған тірлігінен халық соның игілігін көрсін, жақсылығын көрсін. Жақсы. Ал енді қолынан келмеген адам енді оны жүргізе алмайды. Сондықтан да әркім өзінің бойында қабілетін аша білу керек, іздене білу керек. Жақсы. Үйренудің еш уақытта кеші жоқ. Бізге қоңырау шалған тағы бір көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Өкінішке орай байланыс үзілді. Малика, 10 бала тусам деген арманыңыз бар, иә? Бұл жалғыз сіздің ғана ойыңыз ба? Әлде жолдасыңыз да бұл ойыңызды қолдап, құптап отыр ма? Мен өзім оқып жүргенде студент бірінші курс кезде жаңа жатақханада қыздармен осы әңгіме туралы көп айтатынбыз. Сол кезде менде 10 бала болады десем, қасымда қыздар жоқ, сенде 10 болмайды деп сондай кішкене не болған. Ал жолдасыма келетін болсақ, жолдасым өзі көп балалы отбасыдан шыққан, 7 бала үйінде, ал бізде 4 бала шаға. Көп болғанын уже көзім жетіп жүр, бір-бірімен бауырмашыл болады, жиындарда бір-біріне көмектеседі, көпшілік болады. Мен өзі көпшілікті, бала шағаны жақсы көретін адамын, сондықтан да у-шу көпшілік болған маған ұнайды. Бала шағаның тәрбиесімен олардың жағдайын жасап, таза отырғанымызды. Жалпы әйел адам ретінде өзіңіз қалайсыз, иә? Көп балалы болғаныңызды. Гүлнар ханым, енді сізде жалғыз ұл. Қазір соған мәпелеп, бет-аузына қарап, барлық жағдайды жасап отырсыздар, иә? Тезірек үйлендірсем деген де ойыңыз бар. Бар. Енді немере сүйгіңіз келеді ғой? Әрине. Негізі, сол баланы жалғыз қылмай, асырап алу, жаңа енді өзіміз басқа да жолдарын айттық қой, эко деген бар, сондай ойларыңыз жоқ па? Асырап алу ойымызда жоқ. Асырап алу негізі мен ойымда болды, оған жолдасым қарсы болды. Өз жолымызбен табамызды, оған енді қолымыздан келмеді, 3 жыл өткеннен кейін енді негізі медицинада айтады, 2 жыл көтермеген әйел, екінші вторичный бесплодие деп. Мен диагнозым солай қойылғаннан кейін біз екі жақта өте қатты медицинаға қаралдық, эхоға да бардық. Болмағаннан кейін енді жолдасым да өзімде жаңа ағайын туыстарымыз да ол асырап алған бала қандай болады, осы маңдайына берген бір бала шығар, соның Алла тағала соның ғұмырын берсін, соған Алла тағала бұйырса келінің көп балалы болсын деп солай айтып отырады. Менің қайынапам, жалғыз қайынапам бар, әрі енем дей, Ерментау районында тұрады. Сол кісі айтқан, Гүлнар, сенде бар нәрсе бар екен, сенде Құдайдың тек бала тілі деді, үйленгенде берген батасы. Сол сөзі ойымда қалып қойды, енді расында да көптің батасымен мен бала таптым деп ойлаймын, өйткені тойға келгеннің бәрі. Енді менің возрастым енді бақытты болды деп айтамайтын шығар, енді айтса да айтып жатты, бірақ шілдеханаға келейік деген сөздер көп болды. Сол батаның арқасында мен ойлаймын, сол бір жылдың көлемінде 9 айдан кейін балалы болып, шілдеханалы болып, жатақхана тұрсақ та, екі бөлмелі астанадан квартира нетіп, жолдың бәрін жасадым, еш кеш қалмадым, бала жағы не болып тұр енді, ақсап тұр енді. Рахмет. Құрметті көрермен, хабарымыздың басында айтқан болатынбыз, ұтымды ой айтып, пікір білдіріп, жақсы сұрақ қойған көрерменге сый сияпатымыз бар деп. Біздің редакторларымыз хабарлап жатыр. Нұрсұлтан қаласынан хабарласқан Мақпал есімді келіншек. Қандай сұрақ қойып еді, есімде жоқ. Бақыттың кілті не деген сұраққа қатысты өзінің пікірін білдірген екен. Естеріңізде ма Мақпалдың пікірі? Жақсы. Нұрсұлтан қаласынан хабарласқан Мақпал есімді көрерменіміз хабар аяқталған бойдан біздің редакторларға хабарласыңыз, өзіңіздің сыйлығыңызды алып кетсеңіз болады. Құтты болсын. Енді сарапшылардың пікірімен бүгінгі хабарды түйіндесек, Бақытгүл ханым, негізі біз жастайынан да отбасы құрған қыз балаға дұрыс, бірақ ер бала жауапкершілікті сезінбейді деп жатамыз. Осы қаншалықты отбасын сақтап қалуға, ерте отбасын құруға дұрыс ұғым? Жалпы отбасында ол тек қана әйел адам азаматшаларға емес жалпы. Үйдегі ер азаматқа да байланысты. Әйелдер егер қыздар барлығын өздері жымиып қана олардың жағдайын істеп отқан кезде, кейбір ер кісілердің минус жақтарын көрсе де көрмегендей білдіртпей жауып отырады, иә? Соны мынау
ұл балалар, яғни отбасын құрған азаматшалар түсініп, және оның ішкі жан дүниесіне үңіле білсе, сол кезде жалпы толыққанды түсінген отбасы болады. Мансап, байлық, атақ бәрі уақытша. Мансапқа жету де оңай емес, жігер күшті қажет етеді. Алайда оның өмірлік еместігін ұмытпай, қартайғанда мансап отбасы орнын баса алмайтынын ұмытпайық деген ой түйдік. Ертең дәл осы уақытта ұлттық арна эфирінде қайта кездесеміз. Ниет бізден, амал сізден болсын.